Еліміздің бір қатар өңірінде қант бағасы шарықтап кеткен. Көрші Ресейлі қант экспортына шектеу салғандықтан ішкі нарықта әбігер басталды. Шекер бағасы азық-түлік корпорациясы мен жер-жердегі сауда желісі арасындағы келісімін реттеледі. Алайда әлеуметтік келісімін саудаға шығарылатын қант торбалары көзілеспес жылдамдықпен өтіп кетеді. Бұл қант тапшылығының салдары ма, әлде қолдан жасалған дүрбелең бе? Бүгінгі күн тәртібінде осы сауалдарға жауап іздейміз. Армысыздар, эфир тізгінінде Бақыт Топтаева. Студия қонағы Ауыл Халықтық Демократиялық Патриоттық Партиясы төрағасының бірінші орынбасары, экономика ғылымдарының докторы Төлеутай Сатайұлы Рахымбеков. Төлеутай мырза, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Бүгінгі өте өзекті мәселені көтергелі отырмыз. Негізі ол бір күнде, кеше, бүгін пайда болған дүние емес, соңғы 1-2 жылдың ішінде өзектілігін жоймай тұрған өткір мәселе. Сондықтан бізге эфирге келіп, ой, бөлісетініңізге көптен көп ризашылығыңызды білдіргіңіз келіп отыр. Құрметті көрермен, біздің WhatsApp желісіндегі нөмірді ұмытпаңыздар. Бүгін жалпы қант тапшылығын сезіндіңіз бе? Осы сұраққа жауап беріп, сауалнамамызға қатысуларыңызға болады. Эфир соңында түйін ретінде қорытындысын айтатын боламыз. Енді тақырыпты талдамас бұрын, жалпы халықтың осы қант тапшылығына қатысты пікірін білсек, кезекте блиц. Қант тапшылығын сезіндіңіз бе жалпы? Қант тапшылығын сезінген жоқпын, бірақ неліктен екенін мен осы күнге дейін түсінген жоқпын. Бағасы өте қатты өсіп кеткен. Қант жеуді тоқтаттық. Жылда варенье жабатын едік, варенье пісіретін едік. Осы жылы варенье дайындамайтын болдық. Себебі мынандай бағамен мүмкін емес. Конечно, сізді 700 теңге деген масқараға өзімізде шығып жатыр қант. Неге ол арзан болмайды? Мына варенье істейміз деп жатырмыз. 770-тен алдым шапағаттан. Ана магнумды 2 килодан сатады дейді. Онымен барсаң уже жоқ болады. Сезінеді. Бір жерлерде 1 кило 2 кило беріп жатыр. Баяғыда варенье деп бір қап 10 кило алушы едік, қазір 2 кило 3 килодан беріп жатыр. Қант бағасына қатысты халықтың пікірін білдік. Көп енді биыл варенье тосап жемейміз деген сарында пікірін білдіріп жатыр. Өйткені расымен шекер бағасы шарықтап кетті. Енді Төлеутай Сатайұлы, осы жерде сұрақ қояйыншы. Тосап төзіңіз жейсіз бе? Қантты қаншалықты жиі қолданасыз күнделікті өміріңізде? Енді таза қант ретінде шыны керек мен бір 10-15 жылдай болды қант жемеймін. Таза балмен шайды ішетін болсам. Ал бірақ әрине үйде жаңағы көрермендер айтып отырғандай, жылда осы кезде үйде біз варенье қайнататымыз. Одан кейін күзге қарай маринадтар болады, оған да қант қосылады. Мысалы, соның барлығына осы кезде шыны керек мына маусым айында, шілде айында қанттың бір кішкене проблемасы болады, бірақ биылғыдай болмайтын. Әрине сұраныс көбейетін. Енді тура қазіргі сияқты бір көрермен айтып отырғандай, 1 кило 2 кило бір қолға береді деген ондай болмайтын. Алсаң ала ғой, бірақ сұраныс көбейетін. Оны ол рас. Ол жылда болатын дүние негізі. Жаз маусымда қантқа сұраныс артатын, үнемі ол мәселені көтеретін біз, бірақ тура осындай қазір мына бағаның өсімі осындай байқалмайтын. Мысалы мен айтайын, осы бір апта бұрын сіздердің әріптестеріңізбен орыс тілінде осы студияда болдым. Соның алдында дүкенге кіргенімде 830 теңге болады тура үйдің жанындағы дүкенде. Ал бүгін енді өздеріңіз шақырғаннан кейін тағы да сұрасам 900 теңгеге барыпты. Енді ардамыз Нұрсұлтанда қант бағасы күзге дейін 1000 теңгеге дейін барады деген пікір айтылып жатыр. Бұл қаншалықты жынтыққа жанасатын дүние өзі? Сенесіз өзіңіз? Енді бұл қазір нарық заманы ғой. Нарықтың заңдары жұмыс істейді. Бұл ұсыныс пен жаңағы сұранысқа байланысты. Сол екеуіне. Егер де сұраныс осындай жоғары болып тұратын болса, ұсыныс толығымен сол сұранысты қамтамасыз етпесе, әрине бағаның өспеуіне ешкім кепіл бере алмайды. Осы ретте біз Ауыл шаруашылығы министрлігі, сауда және интеграция министрліктеріне хабарласып, осы қанттың бағасына қатысты бірнеше өзекті сұрағымызды жіберген едік. Баспасөз хатшылары оны қабылдап алғанымен сауда және интеграция министрлігінен бірде бір жауап беретін маман табылмады. Әлде не жауап беруден қашады, не адам жоқ, немесе білмедім енді бұны қалай жүретінін. Жауапты министрліктің жауапсыздық танытқан бұл қалай? Ең болмаса зуммен бір 15 минутқа қосылып, жағдайды барды бар, жоқты жоқ қып түсіндіретіндей
Енді мен терендіретті сын айтуға маған енді ұяттау шығар, бірақ оны да байқап отырмын. Мен де мысалы қазіргі министрлікте мамандар өте аз сол проблемалардың түбін білетін. Бұл не себептен болып отыр? Мысалы жаңа айтып отырмыз ғой, жылда болатын проблема, бірақ осындай баға өскені биыл бірінші рет. Былтыр мысалы дәл осы кезде қанттың бағасы 320 теңге болды. Қазір 3 есе үстіне көбейді. 900 теңге, 900-дің ар жақ бер жағында. 90%-ге көтерілген деген бұл сұмдық. 90 емес, 3 есе деп отырмын. 320-дан 900-дан асты баға. Енді бұның да ар жағында салмақты себебін барын біз білеміз. Күн тәртібінің бірінші сағатына толық талдайтын боламыз. Енді бір емес, екі бірдей ірі қант зауыты бар Жетісу облысында да қант тапшылығы байқалып тұр. Енді осы өңірден арнайы тілшіміз бұл тақырыпқа қатысты материал дайындаған еді. Кезекті сол сюжетке берсек. Талдықорғандағы коммуналдық базарда сатылатын әлеуметтік тауар түрлерін үлгеріп алып қалу үшін тұрғындар осылайша ұзын сонар кезекке тұрады. Онда сейсенбі, бейсенбі және сенбі күндері Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының тұрақтандыру қорындағы тауарлар шығарылады. Ерте бармаса, төмендетілген бағамен сатылатын тауарлар тез таусылып қалады. Оның соңы даудамайға ұласады. Солай передай, өтірік айтады. Ал оны бермей жатыр. Зачем ол? Біресе былай деді, біресе былай. Өтірік айтады, керек жоқ мынау. Не болып отыр? Сол қанттың жоқтығынан міне біз қазір міне қанша құруға қалқып тұрмыз. Түнгі сағат 2 шамасынан бастап өшірке тұрамыз. Өзім жалғыз басты анамын. Алатын зейнетақым өзі 59 мың теңге. Ал енді қантыңыз 220 теңгеден басталған. Қазір 300-310-ға дейін кетті уже. Мына әкімшілік қайда қарап отыр? Неге мынаны дұрыстап регулировка жасамайды? Қант дефицит болмайды деді. Жеткілікті қант. Не ажиотаж жасамаңдар деді. Енді мынаусы несі? Мынау бір сұмдық, позор ғой бізге, біздің елге. Сол бес баламен келіп тұр мына жерде. Қант алып, ұн алу үшін бүткіл балаларымды түгел шөберелеріме дейін алып келдім бәрін. Енді тамақ керек қой бәріне де. Мұны өшіреді. Бұл адамдар балаларымен бірге базарда неғып ұбап шұбап жүр десеңіздер, қант кісі басына 2 келіден ғана сатылып жатыр. Қолыңызда өз құжатыңызбен қоса балаларыңыздың да метр кесі болуы шарт. Онсыз 2 келіден артық берілмейді. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясындағылар өңірдің тұрақтандыру қорында 2000 тонна өнім бар екенін айтты. Соның 1,5 мың тоннасы жұрт зәру болып отырған ең қат тауар қант. Тұрақтандыру қорының қоймасына заявкамен келіп отырады. Негізі басым бөлігі қазір Ақсу қант зауытында. Жылдың басынан бері 650 тоннадай қант жеткізілді. Корпорациядағылардың айтуынша, сәуір айында Көксу қант зауыты мен ірі 3 сауда желісінің арасында 3 шақты меморандумға қол қойылған. Сол келісімге сәйкес аталған кәсіпорын оларды тамыз айына дейін 2000 тонна қантпен қамтамасыз етуі тиіс еді. Алайда сауда үйлеріне жеткізілген өнімді жұрт 1-2 сағаттың ішінде талап алып кетіп жатыр. Ондағы қант бағасы 435 теңге. Көксу қант зауыты басшыларының телефонына қоңырау шалып та хабарлама жазып та көрдік. Ұстатпады. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан. Енді Төлеутай Сатайұлы, көрдіңіз, тіпті қант зауыты бар өңірде де қант қат болып тұр. Неге олай? Енді бағаның өсуі, былайша айтып кету керек, жаңа айтып кеттім, нарық экономикасы, сол нарық заңдары бар. Ұсыныс пен сұраныстың екеуі сәйкес келу керек. Өндірілетін қант көлемін көбейтуіміз керек. Ал енді таза қант өндіруіне келетін болса, ол екі бөліктен тұрады. Біріншісі шикізат өндіру. Ол Қазақстанда мысалы қант қызылшасы. Дәл сол жаңа көрсетіп отырған Жетісу облысы және Жамбыл облысында өзі дәстүрлі түрде өндірілетін қант қызылшасы. Бірақ айта кетуіміз керек, оны мен жиі айтып жүрмін. 91 жылы ең дамыған жылы мысалы Қазақстан бойынша 1 миллион тонна қант қызылшасы өндірілген. Бүкіл 19 облыста егілетін. Тіпті Атырау, Маңғыстау, Жезқазған облыстарында 100 гектар болсын, 200 гектар болсын егілетін. Сол кезде 44 мың гектар қант қызылшасы болатын. Жалпы 1 миллион 80 мың тонна қант қызылшасы өндірілген. Ол 90-шы жылдары. Иә, одан 10% ғана таза қант шығады. Демек 100 мың тонна. Сол кезде Қазақстан халқына мысалы 520 мың тонна қант керек болатын.
ол 20% ғана құрайды. Бүгінгі күні әрине одан әлде қайда біз төмен өндіреміз. Мысалы, таза қантты, таза Қазақстанның қант қызылшасынан көлемі өндірілетіні, ұмытпасам, 60 мың тоннадан аспайды. Ал сұраныс жалпы талап ететін 33 килограмм адам басына, ол жаңағы кондитерлік тауарларымыз бар, басқасы бар, варенье бар, жаңағы айтып отырған. Соның бәрі есептегенде 33 килограммнан қазір 20 миллион қалдық бар. Қазақстанға жалпы керегі 660 мың тонна қант жылына. Біз өндіретіміз 60 мың тонна отандық қызылшадан. Сондықтан, мысалы, қазір 4 айдан бері осы оқиға басталды ғой, жаңағы Украинада ақпан айының аяғында болған нәрсе. Содан бері Ресей жаңағы шектеу қойды. Қанты да біз оған дейін Ресейден алатымыз, Ресейден, Беларусьтен, олардың өз қант қызылшасынан шығаратын қанттан алатымыз. Шектеу қойғаннан бері, 4 айдан бері шешуге болатын еді ғой. Басы тіпті тек қана Ресейге қарап қалған күніміз жоқ қой. Кубадан бұрын мысалы қант тростигін алатымыз, Индонезиядан алатымыз, Бразилиядан алатымыз, содан қант жасайды. Осы 4 айдың ішінде осы мәселені шешуге болмас па еді? Енді сұрақты төтесінен қойып отырсыз. Расымен қандай жауап берер едік? Енді бұл жерде жауапты министрліктің бірде-бір өкілі жоқ. Енді әрине осымен қызығушылығын білдіртіп, жан ашып, шынымен осы проблеманы көтеріп, тікелей кіріскенде тіпті сыртқы істер министрлігін де қосуға болады деді. Біздің елшіліктер бар ғой сол мемлекеттерде. Солармен келісім шартқа отырып, мысалы, азық-түлік келісім шарт корпорациясы бар. Соған тапсырма беріп, сендер жаңа қант трастигінен шикізатты әкеліңдер. Осы жерде бізде қант зауыттары бар. Тіпті 91 жылы Қазақстанда 8 зауыт болатын. Алматы облысы, Талдықорғанда, Жамбыл облысында үшеуінде 8 қант зауыты болатын. Оның біраз біз айырылып қалдық кезінде. Ол да не себептен екенін мен анық білем бол. Ол кезде осы олардың барлығын іске қосуымыз қоссақ, ол кезде біз мысалы 100% толығымен қамтамасыз етеміз. Енді елдегі қант қызылшасының алқабын арттыруға бола ма, келе ме жалпы біздегі? Толығымен қамтамасыз етуге келмейді. Тіпті айтып отырмын ғой, 91 жылғы жағдайға жеткен күннің өзінде де біз бәрібір 20%-дан аспаймыз. Өзі жаңағы сұраныстың жабуы 20%-дан аспайды. Бәрібір біз шетелден шикізат әкелуге мәжбүр боламыз. Демек біз бәрібір де? Бәрібір де импортқа тәуелдіміз. Біз импортқа тәуелді болып тұрмыз. Шикізатқа. Жақсы, ал енді қазір қолға алынып жатқан мынау бір қолға екі келден қант сату деген. Өйткені бұл қаншалықты мәселені шешетін дүние? Ол реттеудің бір тетігі. Енді, бірақ сұраныс одан төмендемейтін сияқты ғой. Әрине бұл қайта тіпті халық арасында нені туындырады, жаңағы сұраныс көбейе береді. Енді қант тез бұзылатын азық түлік тауарларының түріне жатпайды ғой. Енді қабымен алып қояды, бір жыл тұрады, екі жыл тұрады. Ол енді қияр емес, ол қызанақ емес мысалы. Бұл жерде кеңестік дәуірдің психологиясы қосылып, біздегілер дүкеннен қап-қаппен алып, тығып қойып қор жасайтын әдетке. Баяғы 80 жылдардың аяғы есіме түсіп отыр. Сабын, порошок, қант, тұз, соны кило-киласымен әрқайсымыздың пәтеріміз бір азық түлік қоймасын айналатын мысалы. Соған жетуіміз де мүмкін мысалы. Жетуіміз мүмкін деген бағанағы сюжеттен көргенде біз сондай жағдайда жеткенде тәріздіміз. Енді мынау сырттан таяу шеттен біз алдыруымыз енді екі талай. Ресеймен Украинадағы жағдайға байланысты. Енді қанттың шикізат түріндегі қорын біз көбінесе Ресейден алдыратынбыз. Ресей түсінікті. Ішкі жағдайға байланысты елдегі азық түлік қауіпсіздігін қамту мақсатында шектеу қойып тастады, ал біз мен айғарап қалдық. Қанттың өзін, өндірілген қанттың өзін біз Ресейден алатымыз. Енді Ресей өзі қант қызылшасын өндіретін, одан қант жасайтын, сол қантты біз көбінесе дайын қантты алатымыз. Енді 40% Қазақстан өз-өзін қамтамасыз етеді дегенде министрліктердің айтатын сөзіне мен енді кішкене екі ойлы болып қараймын. Міне жағдайды терең білмейтін адамның айтатын сөзі. 40%-ға қамтамасыз етеді Қазақстан өз-өзін қантпен. Дұрыс. Бірақ 40%-дың әр жағында шикізаттың қанша Қазақстанның үлесі бар. Мен жаңа айтып отырмын, таза Қазақстанның қант қызылшасының енді 40% болатын болса 600-дің 240 мың тоннасы деп есептейік. Сол 240 мың тонна қанттың өзінің
Kazakistan tikeli özünün kant kızılçasından öndürülen kölemi 60 bin tonnadan aspaydı. 4'ten biri. O kayta öndürülen şeker emes. Ya. Sonduktan menimşe jana aytıp otur go, endi bul belgili boldı. Jarayt 24-nji Akpanda basталды. Ol bir günde, eki günde, bir ayda, eki ayda toxtamaytyn närse soğus. Ya. Sonduktan so günden bastawğa bolatyn edi. Tipti Nawruz ayynyň birinji günderinde basталды go qanttyň problemasy. So gözde oylana bastaw kerek edi. Ne üçin oturursa şenewnikler mysal. Sol üçin jawap beredi go. Сұрағыңыз өте орынды. Енді бұл қарапайым халықтың жанын айғайған емес. Бұл енді жаңағын айтып кеттіңіз. Қазақстанда өндірілетін қанттың өзі ол ішкі нарықтың біраз бөлігін қамтиды, ал өндірістегілер ше. Өндірістегілер сол импорттық товарға тәуелді. Шикізатына, иә. Иә, шикізатына, қант құрағына мысалы атап кететіні енді кондитерлер. Bizim otandaki konditerler, oz konditerler kaumdastığının törayımmen sülüsken edim. Osının bir ekay bürün. Sol kezde dabıl kaqqan. Bizde kant qoru azayıp bara jatır. Endi konditerlik önüm öndürüsünde şamamen alğanda 10 000 adam bar. Eğer biz şikizatı uaqtılı almasaq, jumısımız toqta qalı mümkün. Bul demek 10 000 adam jumısız qalı mümkün. Ökümet buğan nazar audarmay qoy mümkün emes qoy. Xabarınız bar mı? Bir taldap, talqılap, ne istiyimiz, qalay istiyimiz degen sıyaqta. Endi mening estuvimşe osı bir şamal waqt burun janağı azıq-tülük qawpsızdigin saqtaw üçin azıq-tülük qawpsızdigin qamtamas etu üçin bir bağdarlama əzirledi degen. Men birinci bir jobalardın türin kördim. Qaytadan janağı menimşe sol осы нарықты аса түсіне қоятын мамандар емес жазған. Тіпті бір кітаптардан көшірген сияқты. Мысалы, қант қайдан келеді? Қанттың шикізаты қай жерден шығады? Ол үшін Қазақстанда не өндіруге болады? Қайсысы жоқ, шетелден алуымыз керек. Алғанда қандай бағамен келеді? Мысалы, халықаралық нарықта дәл сол қант трастегінің бағасы қанша? Мысалы, қайдан тұрғыдан соның бәрін сараптама жасау өте қиын. Ол үшін сараптама жасау үшін енді керемет оны білімді қажет емес. Сол өндірістің басында жүргендермен сөйлесе, солардың мұқтажын естіп тыңдаса, онда мәселенің шешу жолын енді расымен 4 айға дейін созбай-ақ 4 күнде шешуге болатын еді ғой. Әрине, әрине, жолын табуға болады деп. Мен айтып отырмын, енді халықаралық нарықта ол бар шикізат. Mesela Endonezya biraz öndüret, Brezilya öndüret. Mesela Kuba'dan alatımız biz Kengiz zamanı kezinde de Kuba'dan alatımız mesela. Sonun barlığını oylanıp bolat net. Endi bu mamandardın bar joğun jana ayta ketin degen tağı da bir sebebim. Mesela kelesi jıl qoy deyim, osı bir 20 jıl bolat. Astana'nın Elorda'nın azıq tülük beldemesi tapsırma bergenini kurastıruğuna. Sonun içinde eğer de teren сараптама жасап көрсек, ең жаңағы басты проблема бұл ет проблемасы, еттің бағасы шырқауы, жаңа және көкөністің. Оның ішінде дәстүрлі өзімізді қияр мен қызанақ. Соны егер де мысалы басшылар естіне түсіп бір әкімдерге, министрлерге сөгіс айтқан кезде естеріне түсіріп, шапқылап жаңағы ірі мал бордақылау алаңдарын ірі жылыжайлар салады. Мұның өзі білмегендіктен. Неге? Мен сізге айтайын. 80%-ға дейін қалаға келетін өнімнің азық түліктің ол майда шаруашылықтар өндіреді. Отбасылық шаруашылықтар өндіреді. Ол ірілер өндірмейді. Ірілер экспортқа жұмыс істейді, шетелге жұмыс істейді. Тіпті салынған кезде жылыжайлар, салынған кезде ол мал бордақылау алаңдары олардың өнімін шетелге кетеді. Неге? Ол үшін кәсіпкерлерді сынауға болмайды. Олар несиені мойнына алды, несиені қайтару керек. Сол үшін тезірек өндірілген өнімді сату керек. Айтқаныңыз өте орынды, тіпті мынау қант мәселесіне келгенде, ауыл шаруашылығы министрлігі білімше қант квотасын тағы 100 мыңға ұлғайтты. Бұрын 300 мың болатын, қазір 400 мыңға дейін. Бірақ ол 100 мыңын кімге қалай үлестіретіні тағы да түсініксіз. Ол кіріс қой. Иә, кіріс. Қазақстанда 4 ірі қант зауыты бар. Соларға бөліп береді. Ал мынау қайта өңдеушілер, соның ішінде кондитерлік өнім өндіретіндер
тағда бетін сипап қалған сияқты. Енді дұрыс айттыңыз, біздегі өнімді өндіретіндер ірі шаруашылықтар емес, шағын өндірістер көбінесе ішкі нарықты сөреге жеткізетін шағын өндіріс. Шағын өндіріс 80%. Өте қосам, бұл ретте бізге байланысқа шығып тұрған кондитер саласының маманы өзі тәтті өнім жасаумен айналса да, есімі Балжан Медетова. Балжан, сәлеметсіз бе? Бізді естіп тұрсыз ба? Сәлеметсіз. Я естіп тұрмын. Тамаша, Балжан, енді біз мына жақта қант мәселесін талдап отырмыз. Сіз айта кетіңізші, енді сіз тікелей осы өндірістің бас қасында жүрген адамсыз. Қант тапшылығын сезініп отырсыз ба? Әрине сезініп отырмын. Бағаның шарықтап кеткені кәдімгідей таңғаларлық жағдай болып жатыр. Бір емес, екі емес, кәдімгідей екі үш есеге қымбаттап кетті. Барған жерімізде кейде қант таппай келген кезімізде болды. Сіздің өндірісіңізге бұл қалай әсер етіп жатыр? Енді санмен айтсаңыз, күніне қанша өнім өндіретінсіз? Қазір жағдай қалай? Қаншалықты қысқарды дегендей? Қазір мен тек қана тапсырысқа торттарды дайындаймын, тәтті торттар. Клиенттердің сұрауымен жасаймын. Ал жалпы күнделікті сатылымға наличие дейміз ғой, олай шығарып жатқан жоқпын. Себебі қант тапшылығы ол маған әрине минус жағынан әсер етіп жатыр. Енді Балжан, айтыңызшы, баға саясаты бар. Қант қат болып тұр, бағасы да шарықтап өсіп жатыр. Енді сіздің өніміңіздің бағасы қымбаттады ма? Негізінде мен бүгін ғана тапсырыс бердім, жаңадан жаңа бағада, яғни прайс листі бағада қымбаттатамыз. Қанша процентке қымбаттап жатыр? Өйткені ақтамайды, себебі қанттың өзі қымбаттап жатса. Мысалы, 1 килограмм торт 6,5 мың болса, енді 7,5 мың, 8 мыңға қарай да қымбаттамын. 20-25. Әне, көрдіңіз ғой енді, Төлеутай мырза. Айтып отырғаныңыз шындық, енді бұл кісілерді де даттай алмаймыз. Әрине. Балжан ханымның айтып отырғаны орынды. Енді Балжан ханым, сіз енді өзіңізге өзіңіз жұмыс істейсіз ба, жеке кондитер ретінде? Жоқ, шағын цехыңыз бар? Жеке кондитер, я өзімнің кондитерскім бар. Я шағын цехым, өзімнің жеке. Қанша адамды жұмыспен қамтып отырсыз? Жақын дәл қазіргі таңда үш адамда. Үш адам. Ал қант қымбаттамай тұрғанда былтырлар мысалы жағдай қалай болды? Неше адам жұмыспен қамтуға енді жағдай жасап бердіңіз? Жоқ, мен былтыр өзім декреттік демалыста болдым. Осы жылы қайтадан тапсырысты қолға алып, осындай кішігірім өзім кішігірім цехімді аштым. Жұмысты енді бастаған кезде қант білмеймін қатты қымбаттағаннан уже торттардың бағасын қымбаттатуға тура келді. Ал біздің тапсырыс берушілеріміз, клиенттеріміз олар да айтады, неге қымбаттатасыңдар деген сияқты. Ал бізде алатын продуктамыз, яғни азық түлігіміздің бағасын есептеп отырмыз. Әрине, орынды. Балжан ханым, тікелей эфирде қосылып. Осыдан бір апта бұрын, бір апта, иә, жалғастыра беріңіз. 25 килограмм қантты мен 13 мың алып келдім. Одан кейін бір аптаға жеткен жоқ, 5 күн араға салып тағы да қант алуға барған кезде 18 мың деп тұр. Жақсы, Балжан ханым, байланыста болыңыз. Тағы да сұрақ қоямыз. 5 күннің ішінде қымбаттап кеткен. Байланыста бола тұрыңыз, қазір кезекті жарнамадан кейін тағы да талдайтын боламыз бұл мәселені. Жақсы. Құрметті көрермен, күн тәртібі хабары жұмысын жалғастырады. Бүгін біз қант тапшылығы мәселесін қаузап отырмыз. Еске сала кетейін, WhatsApp желісіндегі сауалнаманы жариялаған едік. Қант тапшылығын сезіндіңіз бе деген сауалға жауап берсеңіздер болады. Эфир соңында түйінде парасымен қантқа деген сұраныстың қаншалықты болып жатқанын біз айтатын боламыз. Жалпы қант тапшылығын сезінген адамның бірі Балжан Медетова, кондитер, жарнамаға кезек бермес бұрын өзінің мұң мұқтажын айтып қалған еді. Өзінің шағын цехы бар, қоласында 3-4 адамы бар. Несиесі бар. Несиесі бар дегендей. Несие демекші, Балжан ханым, бізді естіп тұрсыз ғой.
Несие бойынша міндеттемеңізді айта кетіңізші. Қазір енді мынандай қан тапшылығы кезінде өндіріс біраз азайған кезде енді тек қана тапсырыспен жұмыс істеймін дейсіз. Мынау несиені өтеуге қаражат жете ме сізде? Да, осылай жалғасатын болса, ол жетпейді. Шамамен енді түсінем, коммерциялық құпия дегенмен ай сайын қанша теңге төлейсіз несиеге? Ол сіздің табысыңыздың қанша бөлігі несиені жабуға кетеді? Несиеден бұрын мына ашқан жерімнің айына төлейтін аренда ақысы бар. Аренда ақысының өзі 350 мың. Көмекшілеріме төленетін 100 мың, 120 мың айлықтары бар. Оны есілеп, дәл қазіргі бағамен есептетін болсақ, тапсырыстардың бағасын көтермейтін болсам, ол мүлдем ақтамайды. Шағын бизнес деген ол біздің Қазақстанға, елімізге өте керекті дүние. Шағын бизнесті бірақ қолдау болмаса, баға тұрақты болмаса, ол бізде жабылып қалады. Одан кейін үйде отырған аналар жұмыссыз қалатан, одан осыдан келіп шығады. Бүкіл проблема көтеріліс болады, адамдар наразылығын білдіреді, баға неге тұрақталмайды елімізде деген сияқты. Бажан ханым өте орынды айтып отыр. Расымен әлеуметтік наразылық деген. Жаз мезгілі. Жалғастыра беріңіз ойыңызды. Біз варенье, яғни варенье, компот, тосаптар жабатын кез барлығы пісіп тұр, иә? Үйде отырған аналар барлығын осы жазда жауып қыс келеді. Бірақ қанттың бағасын қараңыздаршы қалай шарықтап тұр. Ешкім жаппайды. Иә, оны алдында да халық өзінің пікірін білдіргенде айтқан еді. Суық кезінде одан нетеді. Бәрі де соның зардабын көресіз ғой. Қарапайым халық қиналса, барлығы зардабын шегеді. Қыста жейтін балалар таппайды, варенье жегісі келеді. Таппаған кезде уже ата-аналық шырылдайды. Анасы да, әкесі де қиналып қалады ол жағдайда. Балжан ханым, эфирде қосылып, тұшымды пікір білдіргеніңізге, мұқтажыңызды бізге жеткізгеніңізге көптен көп рахмет. Осы жерде қоштасайық. Енді Төлеутай мырза, естідіңіз ғой. Бұл шағын бизнес өкілінің басындағы жағдай. Ал бұндай шағын бизнес кәсібін дөңгелетіп отырған қаншама халық бар. Енді әр қалада былай қарап шықсақ, осындай тура майда шағын кондитерлік цехтар өте көп. Енді тіпті бір орташа бір 20-15 мың аудан орталығының өзінде бір 4-5 осындай цех болады. Бұлардың біразының мойнында несие бар. Еңбек бағдарламасымен өз-өзін жұмыспен қамтамасыз ету бағдарламасымен алған несиелер бар. Соны қайтару керек. Бір, бұл өз-өзінің өз жанұясына тамақ тауып беріп отырған, нан тауып беріп отырған. Одан кейін жанында жаңа айтып отыр, көмекшілерім 3-4 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырмын деп отыр. 100 мың, 120 мың теңге жалақы деп отыр. Міне, осыны статистика агенттігі неге тыңдамайды? Міне, 100-120 мың. Олардың мәліметті қарасаң, Қазақстанда орташа баға жалақы 250 мың дейді. Ал көбінесе осындай цехта жұмыс істейді. 100 мың, 120 мың. Тіпті ауыл шаруашылығында айтады, 180 мың теңге жалақы. Соғанға зәр болайын деп отыр ғой. Әрине, бұлардың барлығы қазір жаңа сіз сұрақ қойдыңыз. Толығымен несиеңді қамтамасыз етіп атсың ба? Ол қалай жете ме, жетпей ме деп. Бақыт ханым, сіз сондай сұрақ қойыңыз. Әрине, ол несиесін жабу үшін, жалақысын жабу үшін, жаңа жалға төлейтін ақысын төлеу үшін бағаны көтеруге мәжбүр болады. Ал бағаны көтергеннен кейін оны тұтынушылары сатып алуға жағдай бар ма, жоқ па? Ол тұтынушы кім? Ол біз, халық қайтадан айналып келгенде. Әрине, баласына бір торт алып беру мүмкін, айына бір рет. Ал ертең егер де баға ары қарай көтеріле берсе, оны да қояды ғой. Жаңа міне Балжанның өзі айтып отыр ғой. Біздің үйде де мысалы жанұямызда жылда осы маусым айында бірнеше жаңа не жабатымыз, варенье, компот әзірлейтіміз. Соның барлығы қыста көмектесетін. Немерелеріме мысалы жас балаларға. Ал енді қазір мысалы қандай болады жағдай? Келесі жылға не болады?
Yani koldan jabılgan önüm bolmasa, onda kayta öngdülgen, tüsüksüz химиялык заттардан жасалган дүйнөнү ишимиз, ол кайтадан ол түптеп келгенде биздин ден саламызга. Типте мына коронавирус дедик, пандемия дедик, анын барлыгы иммунитеттин жоктугу дедик. А иммунитет болушу жанагындай компот, варенье колдон жасаган химиялык кошумча жок, мисалы. Сондай тагамдарды пайдалану керек. Энди агинде де гана айтып кеттим, ал шарашыгы министрлиги кант квотасын 100 000 тоннага арттырды. 4 бирдей кан зауты бар, оларга жеткизилет. Одан кийин ири кондитер өндүрүштөрүнө жиберет. Ал шагын өндүрүш. Шагын өндүрүш негизи Ресейден алдырмайт да ул кантты. Ал Казакстандагы ички нарыктан, Жетисүү, Жамбыл облусунан чыгатын кан кызылчасын колдонот. Сол содан чыккан өнүктү колдонот. Жок, типти базарда барбай калат. Егер де мисалы көтөрбө сауда кант капкабы менен алат да, сол мисалы азыркы мына көрүп аткан цехтарыбыздын өздөрү. Иә. Олар базардан барып алат. Айтып отурга 13 000 алдым, 5 күндөн кийин барсам 18 000. 18 000 теңге деген изде ол 700 теңгеден асты деген. Онун көзү ол әле о жакка жетпеген баға. Мен сизге айтып отурмын. Бүгүн эл орданын жаңа үйдүн астында дүкөнгө барып адий сурадым. Канттын баасы кайсы кеше гана осы бир апта орын 830 деп эдиңиз ғой деп 900-дан асты. 900-ден асты. Расмен 1000 теңгеге жетет деген халыктын жанайгайы. Әрине, қала әкімшілігі айтады, біз жағдай жасап қойдық, магнум сауда жүйесінде, мысалы, 500 теңгеден сатамыз дейді. Бірақ адам қолына, бір адамның қолына, мысалы, 3 килограммдан. Одан кейін 2 келі деп жатыр әне. Бұның өзі, мысалы, бір бағамен сатып, екінші бағамен сатып, оның өзі жаңағы тұрақтандыру қорлары бар дейді, азық-түлік дейді. Оның өзінің ережесі толығымен жоқ. Мысалы, қантты 500 теңгеден сатса, ол кәсіпкер адам келіп ала ма? Жо зейнеткерге адам келіп ала ма 500 теңге, оған шектеу жоқ. Тіпті. Сонымен ол 3 киледен беретін қант ол 1-2 күнде сатып ақ кетеді адамдар. Ол рас, жалпы 100 000 тонна қосымша алынатын квота қаншалық? Біздің қалаға жете ме ол? Мен осы түсінбеймін. Енді қазіргі мына жағдайда, мысалы, шетелден әкелетін, импортпен әкелетін қантқа неменеге квота кіргізеді? Енді қанттың жағдайы мына осындай болып отқан кезде. Егер де қайта... Ол жерде басын ашып өтініш, мына квота деген нені білдіреді? Неге квотаны енгізеді расымен? Қай жағдайда квота енгізу керек? Қандай жағдайда квота енгізу керек? Квота дегеніміз ол мына мемлекеттік реттеудің әкімшілік шараларына жатады. Бұл тікелей жаңағы шектеу қою. Мысалы, егер де ішкі нарықты сақтап қаламыз десе, сыртқа шығару, мысалы, қайта-қайта қазір айтып жүр ғой, астықты мысалы квота қояйық, сыртқа шығармайық, сонда ішкі нарықта астықтың бағасы төмендейді, ұнның бағасы төмендейді, нанның бағасы төмендейді. Ол астықпен мысалы экспортқа шығару. Дәл сондай мысалы отандық товар өндірушілерді қорғау үшін импортпен келетін өнімдерге квота қояды. Қантқа мысалы. Ал егер де қазіргі мынандай жағдайда, егер де біздің қант зауыттар толығымен қамтамасыз етуге жағдай жетпей жатса, халық шулап атса. Бүгін кеше ғана қамтамасыз болған нәрсе емес, 90-шы жылдардан бері сондай жағдай қалыптасып келе жатыр. Неменеге квотасын қояды? Осыны түсінбеймін мен. Нарықтың аты нарық. Кім әкелгісі келсе, қандай бағамен әкелгісі келсе, қазір шекараны ашып тастау керек. Онда қанттың бағасы көтеріліп кетпей ме? Жоқ, қайта бәсекелестік болады да баға төмендей бастайды. Ұсыныс көбейеді ғой. Ол біз Индонезияның дайындалған қанты ма, Бразилияның да қанты ма, Кубаның қанты ма, бізге қандай шаруамыз бар? Әйтеуір дастарханымызда қант болса болды емес пе? Сұраныс жылдан жылға артып жатыр. Әрине. Иә. Расымен орын сұрақ екен. Енді ауыл шаруашылығы министрлігінің маманы жоқ бұл сұраққа жауап беретін, мүмкін талдап айтып беретін. Екінші сағатта Дәмір Егізбаев қосылады екен, қайта осы мәселеге айналып келерміз, сұрармыз, мүмкін айтатын жауап бар шығар. Енді мынау Бразилия дейміз, иә, мынау жақын шетелден қант алдыру қазір мүмкін болмай тұр. Расымен бұрын Ресейден, Украинадан, тіпті Беларусьтен алдыратын. Міне Ресей дәл сондай жаңағы өзіңіздің қойып отқан сұрақ бойынша квотамен шектеу қойып отыр. Өз ішкі нарығын сақтап қалу үшін. Демек енді ресейдің халқы енді бұрынғы совет одағынан бірге шыққан халық қой енді соғыс бірдеме болса бірінші не тұз сатып алады қант сатып алады сіріңке сатып алады сонымен қант сатып алуға кіріскен кезде ажиотаж болған кезде қанттың бағасы көтерілгенде қазақстан енді біз бір ақпараттық жүйедеміз ғой қазақстандықтар да оны көріп отыр біздің азаматтар да дүкенге кетті қант сатып алу үшін сонымен сұраныс бір кезде өсіп кетті де одан кейін баға да өсе бастады.
Түсінікті. Тілеутай аға, енді бұған дейін біз айтпақшы WhatsApp желісі арқылы сауалнаманы жариялаған едік. Қан тапшылығын сезіндіңіз бе деген сауалға жауап берсеңіздер болады. Мархабат, эфирдің соңына таман міндетті түрде оның қорытындысын жариялаймыз. Енді WhatsApp желісі демекші бізге бір сұрақ кеп түсіпті. Сұрақ болғанда ұсыныс тәрізді. Мынау сәлеметсіз бе, күзде шикі қызылшаны қабылдамай әдейі сырттан алады, тексеру керек деген. Бұндай фактілер туралы естігеніңіз бар ма? Мүмкін, болуы мүмкін. Әрине, енді қан зауытымен, мысалы, фермерлердің арасында ондай болуы мүмкін, бірақ тіпті сол әдейі істеріп сенімкіремейм, демек субсидия көлемі өте жоғары. Мысалы, осыдан 1-2 жыл бұрын қант қызылшасын 17 теңгеден қабылдаса, қант зауыты соның 9 теңгесін мемлекет бюджетінен төлейтін. Сондықтан бұл қатаң бақылауда болуға тиісті. Енді бұндай деректер шығып жатса, халық кімге, фермерлердің жанайқайы ғой, өздері өсірген қызылшасын қабылдамай жатса, облыстық ауыл шаруашылық басқармасына тікелей қатынасу керек, хабарласу керек. Ал егер бұнда бір ауыл шаласу деген мәселе болуы мүмкін бе? Қандай да бір ауыл шаласу, бір сговор дейміз. Әрине, енді адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін ақша жүрген жерде әрине мүмкін. Мүмкін деп есептеймін. Енді біз енді ішкі нарықты қамтуға Қазақстанда өндірілген қант қызылшасын өндірілген тауар шикізат жетпей жатыр дейміз. Ал мынандай жағдайлардың орын алуына жол болсын енді. Түсініксіз жағдай болып тұр. Жақсы, енді бұл алдағы уақытта міндетті түрде қаузайтын мәселе екен. Бізге байланыста Қызылордадан тілшіміз бар екен. Мүмкін сол өңірдің тілшісіне кезек берсек. Аға, соңғы аптада Қызылорда облысында да қант бағасы 4.15 процент қымбаттады. Бұған дейін өңірге жеткізілген азығ-қант қорының таусылуы және жеміс-жидек Рахмет, бақыт. Бұған дейін әлеуметтік дүкендерде бір келі қант 263 теңгеден сатылған еді. Қазір 370 теңге болды. 107 теңге қосылған. Дегенмен басқа сауда орындарынан әлде қайда осы әлеуметтік дүкендерде арзандау. Өзге дүкендердегі орташа баға бүгінде 491 теңгені құрап отыр. Әлеуметтік дүкенге түсетін қантты сағаттап күтетіндер көп екен. Тіпті ұзын сонар кезекке тұрады. Мынадай әр дүкенге күніне 150 келідей ғана қант жеткізіледі екен, оны тұрғындар әп-сәтте талап алып кетіп жатыр. Қант тапшылығының негізгі себебі Ресей мен Украина арасындағы қалыптасқан жағдайға байланысты дейді мамандар. Олардың айтуынша, Қызылорда облысы қант нарығында импортқа тәуелді, өйткені өңірге Қызылорда облысынан, яғни Жамбыл, Алматы облыстарынан дағы қант зауыттарынан және Ресей елінен осы қант тасымалданып отыр. Сонымен қатар тосап консервілеу кезеңі басталып, тұрғындар қант өнімін жаппай сатып алуда, бұл да жыл сайын осы жазғы кезеңде бағаның жоғарылауына әкелетіні түсінікті. Өңірде тұрақтандыру қорына 272 тонна қант сатып алынып, 38 әлеуметтік дүкен мен 14 әлеуметтік бұрыш арқылы 370 теңгеден сатылып жатыр. Дәл осы арзан қант үшін күн сайын таңғы 5-ден бастап тұрғындар мынадай әлеуметтік дүкендердің алдына келіп кезекке тұрады. Олар кейде өзара жанжалдасып та қалып жатады дейді осы дүкен сатушылары. Нұрлан, айта кетіңіз. Менде бар ақпарат осы. Енді жергілікті әкімдік бұған қандай уәж айтады? Не себепті мұндай жағдай орын алды? Жаңа мен айтып өттім уәжін. Бұл негізінен өңіріміз импортқа тәуелді. Қызылорда облысына, Жамбыл, Алматы облыстарынан осы қант өнімдері тасымалданады. Сонымен қатар Ресейден де тасымалданады. Ал Ресейдегі жағдайды өздеріңіз хабардарсыздар. Украина мен Ресейдің арасында қалыптасқан жағдайға байланысты логистиканы Ресей арқылы емес, басқа мемлекеттермен байланыстыру қазір еліміз бойынша қаралып жатыр екен. А мен білейін дегенім, Нұрлан мырза, білейін деген жалпы өңірде қант тапшылығы бар ма, қорда жеткілікті ма, жоқ қорда жеткіліксіз болған соң осындай жағдай орын алып тұр ма? Енді әлемдегі геосаяси жағдайда айтып ақталатыны түсінікті, енді тұтас бір бағдарламаны соған арнап отырмыз ғой. Қорда жеткілікті ме екен?
өңірде қант тапшылығы бойынша дәл қазіргі уақытта 272 тонна тұрақтандыру қорында қант бар. Бұл жаңағы басқа жеке дүкендердегі бағаны ырықтандыру үшін жасалып жатқан шаралардың бірі. Бұл қант әлеуметтік дүкендер арқылы 370 теңгеден сатылуда. Дегенмен алдағы уақытта мына Алматы және Жамбыл облыстарынан жеткізілетін қанттың көлемі белгіленген, тағы да осы 270 тонна көлемінде тағы да қант сатып алынады, ал жылдың соңына дейін 3300 тоннадай қант сатып алу жоспарланған, келісім жасалған осы уақытта. Демек, облысқа қант жеткізілу жағынан мәселе туындамайды деген ойдамыз, бірақ жеке дүкендердегі бағаны тұрақтандыру үшін осы екі ортадағы делдалдарды азайтып, тікелей зауыттан Қызылорда облысына осы әлеуметтік дүкендерге жеткізу арқылы бағаны барынша түсіруге жергілікті әкімдік жұмыс жасап жатыр екен. Нұрлан Мұрса, көптен көп рахмет. Қызылорда өңірінен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз еді. Енді қай өңірді алып қарамасақ та сол бір жағдай. Енді тіпті жаңа Талдықорғанда да сол жағдай. Тіпті жаңа Жетісу облысында көрдік қой, өзінде екі қант зауыты бар. Мысалы, жағдай қандай екен? Енді көрдіңіз бе? Бәр жерде айтатын мәжбір. Ол баяғы Ресейде қантқа шектеу қойды, бізде осы әсер етіп жатыр. Бұл бір атқарылмай жатқан бір жұмысты, бір жылы жауып, содай бір сылтау ретінде айтылып жатқан дүние емес пе? Енді айтады ғой, біреуі сылтау іздейді, біреуі проблеманы шешетін жол іздейді деп. Енді әрине жаңа қолдардан келгенше мүмкіншілігін жасап жатқан шығар, бірақ оны да әрі қарай пысықтау керек деп есептеймін. Енді жаңа айтып отырған 272 тонна жете ме, жетпей ме? Енді Қызылорда облысында қанша тұрғын бар? Бір миллиондай тұрғын бар шығар мысалы. Мен жаңа айтып кеттім ғой, медициналық норматив бойынша адам басына таза қант ретінде 17 килограмм тұтынады бір жылда. Ал жаңа кондитерлік заттар есептесеңіз 33 килограмм қант керек. Жарайды, таза қант есептейік 17 килограмм. Бір жарты жыл, алдымызда жарты жыл қалды ғой енді, бірінші шілдеден бастап. 6 айда 8,5 килограмм. 1 миллион халыққа мысалы 8,5 мың тонна қант керек. Ал 272 тонна жаба ма соны? Жабу екі талай енді. Екі талай. Сондықтан менімше әлі де бұл проблеманы тереңірек қарап, шешетін жолдарын іздеу керек. Әкімшілік болып, министрліктер болып, жалпы үкімет болып. Енді бұл сауалды талай рет ауыл шаруашылығы министрлігіне де жолдадық. Мәжілісте, үкіметте, үкімет отырысы болған кезде кулуарда ұстап алып, тергеп тұрып журналистердің қоятын сауалына айтар жауаптар дайын. Ол азаматтарға риза болатын айтар жауаптар дайын, бірақ жауабы мынаған саяды. Әлемдегі жағдай осы болып тұр. Біз баяғы сол жаһандық интеграция процесіне қатысушы мемлекеттің біріміз, сондықтан әлемдегі жағдай бізге әсер етіп қоймайды. Енді бұл ретте әлемдегі қант өндіруші алпауыттардың қатарында Үндістан, Бразилия, Еуроодақ және Қытай бар. Үндістан қант өндіруден бірінші орында тұрса да, шекерді сыртқа сатудан Бразилия оқпай озып тұр. Дүниежүзін қантпен қамтитын мемлекеттерге геосаяси жағдай қалай әсер етіп жатыр? Жалпы жаһандық шекер экспортының биылғы жай-күйі қалай? Тілшіміз дайындаған материалдан білсек, одан кейін ары қарай талдаймыз. Шекерді сыртқа сатудан әлем елдерінің ішінде Бразилия көш бастап тұр. 2020 жылғы дерек бойынша Бразилия жаһанның 1/3 бөлігін қант құрағымен қамтыған екен. Биыл өнімділік жоғары болады деп күтілгенімен, Латын Америка елі экспорт көлемін қысқартпақ. Бұған наурызда этанол импортына шектеу енгізілген себеп. Ал Бразилиядағы этанол өндірісіне дәл осы қант құрағы қолданылады. Этанолға деген сұраныстың себебін Ethanol Production баспасына берген сұхбатта сарапшы Джастин Кирхоф былай деп келтіреді. Бразилиядағы жанар жағармай станциясына келсеңіз, сұйық отынның 3 түрін кездестіресіз. Оның бірі дизель отыны, екіншісі 27% этанол қоспасы бар бензин, ал үшіншісі 100% этанол. Мұндағы жүргізушілер көбіне 100% этанол немесе 27% этанолы бар отынды көліктеріне құйып жатады. Қант өндіруден бірінші орындағы Үндістанда маусымның бірінен қыркүйектің соңына дейін қант экспортына шектеу салды. Жаһандағы үлесі 10%-ті құрайтын үнді елі ішкі нарығын қорғау үшін осындай амалға барған. Енді үндістандық қантты алдыру үшін жаһан елдеріне арнайы сұрау жіберуін
жеткізуіне тура келеді. Оның өзінде қант мөлшердегі шекерге қол жеткізу екі талай. Жалпы шекер тапшылығы биыл ғана туындаған мәселе емес. So during the last 3 years, the demand of. Соңғы 3 жылда қантқа деген сұраныс оның өндірісінен асып кеткен. Бір сөзбен айтқанда, әлемдегі қант қоры жетпейтін жағдайға жеттік. Сондықтан бір мемлекетте қант қызылшасы немесе құрағының өсімі төмендесе, қантпен қамту қиындап, салдарынан тұтас жаһан зардап шегеді. Өйткені кез келген тағам түрінде қайта өңделген қант қолданылады. Осы себепті шекердің жетіспеушілігі кондитерлерге ғана емес, тұтас азық түлік өндірісіне кері әсерін тигізіп тұр. Бұл дүние жүзі елдеріне ортақ проблема. Украина мен Ресей арасындағы соғыс жағдайды одан сайын ушықтырып отыр. Арайлым Жақсылық қыз арнайы күн тәртібі үшін. Енді Тілеута Сатайлы. Көрдіңіз, білдіңіз. Әлемдегі жағдай осылай болып тұр. Жалпы, қант өндірісіне тікелей қатысы бар Бразилиядан өндірістен. Иә, неміс сарапшысы да айтып кетті жаңа, иә, енді сол өндірісіне қатысы бар кісі. Жалпы, бұл қант тапшылығы биыл Украина мен Ресейден дегі жағдайдан бұрын сондай тапшылық сезіліп бара жатты. 3 жылда қантқа деген сұраныс ұлғайып бара жатыр, ал өндіріс ұлғаймай тұр. Бұл Бразилияда да жағдай, Үндістанда да жағдай. Енді сіз қандай ой түйдіңіз осы жерден кейін? Әрине, Бразилияның жағдайы белгілі. Олар мысалы мен байқауымша 50 жылдан бері этанолмен тікелей айналысып келе жатыр. Демек, мұнайға тәуелді. Олар Венесуэладан алатын мұнайды. Сол үшін мұнайға тәуелді болмау үшін бұлар этанолға ең бірінші басқа мемлекеттерге қарағанда көңіл бөлген мемлекет. Сол 70-ші жылдар өткен ғасырдың 70-ші жылдардан бастап этанолды бұлар этанол дегенде ол глюкозасы бар кез келген өсімдіктен жасауға болады. Астықтан да жасауға болады. Бізде де мысалы 2003-2005 жылы қатты көңіл бөліп тіпті заң қабылданған болатын осы биоэтанол туралы. Бразилия сол қанттан жасайды этанолды. Соны мен жаңа көріп отырсыздар ғой. Жанар жағармай станциясының өзінде кез келген станцияда 27% отын этанол, қанттан жасалған этанол. Дәл сондай мысалы енді мен ол жағынан терең тіпті көрермендерге қызық бола ма болмай ма деп аса көтеріп отқан жоқпын. Қазақстанда мысалы қант қызылшасы емес. Мамандардың айтуынша бізде қандай өсімдіктен мысалы қолымыз жетеді. Көпшілік бар мысалы. Ол астықтан. Астықтан тіпті терең қайта өндеу арқылы сахароза, фруктоза алуға болады. Белок алып, мысалы глютен алып, басқасын әрі қарай. Тіпті шикізат ретінде, бидай ретінде сатпай. Демек, мынау қайта өңделген қайта өңделген, терең қайта өңделген. Сырттан алдырмайық, өз ішімізде де өңделуге мүмкіндік бар ғой. Шешетін жол бар. Ол мысалы қазіргі қант қызылшасына тіпті 50-55% субсидия төлегеннен көрі қайта өңдеу кәсіпорындар. Тіпті сол дәл сол да көрсетіп отқан қант зауыттарының да жағдайы бес емес. Жабдықтары ескерген мысалы. Сол жағын қарастыру керек. Жабдықтарын жаңарту керек. Бір, екіншіден мынау өзіміздің байлығымыз астықты терең қайта өңдеуге көңіл бөлуіміз керек. Енді бұл ретте Бразилияны даттауға келмес, расымен ішкі нарығын ойлайды, расымен отын ретінде пайдаланатын болса, қант құрағынан осындай мүмкіндік бар, көбірек өнім алып, мұнайдан тәуелділіктен арылу үшін сондай қадамға барған шығар. Енді бүкіл Бразилия жаһанның 1/3 бөлігін қант құрағымен, шекермен жабдықтайтын болса, расымен онда Ресей, Украинаның жағдайы бір бөлек. Тіпті есімізге алайық, Бразилияда 300 миллионнан астам тұрғын бар. Халқы үлкен мемлекет. Сондықтан олар ішкі нарығын ойлайды. Бұл ішкі нарығын әрине мына азық түлік қауіпсіздігі дүние жүзінде көтеріліп келе жатыр. Ашылық келе жатыр. Тіпті оның ішінде мына 20-шы жылы болған пандемиядан кейін тіпті мемлекеттер өзінің ішкі нарығын қорғау үшін осы туралы қатты ойланатын болды. Ол жалғыз биылғы мысалы жалғыз Украина мен Ресейдің болған нәрсе емес. Мысалы 20-шы жылы басталды. Мемлекеттер өзі ішкі нарығын қорғау ретінде шекараларын жаба бастады. Ең бірінші азық түлік үшін. Содан кейін мысалы былтыр жаздың күні есіңізде ме, көкөніс жеміс жидек бағасы шырқап кетті. Тіпті жаңа айттыңыз ғой сіз бір әңгімеде, картоп қымбат па, ананас қымбат па деп. Дәл сол кезге келдік қой. Сонда не үшін қымбаттады? Енді қайтадан жаңа шенеуніктер ананы айтты, мынаны айтты,
Бирок сонун ичинде мен айтканым, бул статистикалык бизде акпарат дурус эмес. Биз толугу менен камтамасыз этпейбиз көкөнүс менен жемиш-жидекти. Бир ар кетсе 25-30% камтамасыз этсек жакшы. Биз Кытайга тәуелдүбүз. Биз Өзбекстанга тәуелдүбүз. Биз Кыргызстанга тәуелдүбүз. Осы жагын баарлыгын ойлана келсек, азык-түлүк коопсуздугун ойлана келсек, биз көп маселеден тәуелдүбүз. Яга бул энди күн тартибинин экинчи сагатына коюлган маселе эди. Бул такырыпка міндетті түрде кайта ораламыз. Мына оңтүстүктөгү көршүлөрүбүздө әлемдик нарыкта болуп жаткан тұрақсыздык жағдайынан ауқымды зыян чегип отур. Таяуда Өзбекстан Ресейге салынган санкция салдарынан сауда жолдорун өзгөрттү. Новороссийск кемежайында бірнеше миң тонна өнім тұралап, ішкі нарыкка кан шикізаты уақытылы жетпей жатыр. Салдарынан тәтті товарға деген сұраныс өсіп, баға бірнеше есеге шарықтады. Мәнжайды осы елдегі тілшіміз Рауан Мыңбаевтан білейік. Елде қант тапшылығы сезіліп жатыр ма? Халық не дейді? Биліктегілердің мәселені қалай шешудің жоспары бар? Бақтармысыз, Өзбекстандағы қант тапшылығы мәселесі бірер апта бұрын басталды. Қазіргі таңда мұндағы баға бірнеше есе өскен. Жалпы сарапшылардың айтуынша, Қазақстанға қарағанда Өзбекстандағы қант мәселесі өзгешелеу. Себебі көршілес мемлекетте қант қызылшасы мүлде өсірілмейді. Өзбек халқы бау-бақша баптап, диқандыққа әбден төселгенмен, қызылша егуге келгенде әбден қиналатын көрінеді. Сондықтан зауытқа қажетті шикізатты алыстан арбалап, шалғайда жатқан Бразилиядан жеткізуге мәжбүр. Осыдан бірер апта бұрын Ресейдің Новороссийск портында болған жағдай, жалпы сол кемежайға салынған санкция салдарынан осы мемлекетке жеткізілетін бразилиялық шикізат тұралап қалған болатын. Соның салдарынан осы мемлекет үкіметтегілер сауда жолдарын өзгертіп, Әзербайжан-Грузия порттары арқылы шикізатты елге әкелді. Осы арада ел ішінде жалпы нарықта сұраныс өсіп, баға бірнеше есе көтеріліп кетті. Дегенмен де осы күні Өзбекстандағы екі бірдей зауыт қант өндіретін ішкі нарықтың сұранысын толыққанды өтеп жатыр дейді. Ашық дерек көздердегі мәліметтерге сүйенгенде билік өкілдері осылай дейді. Рауан, жаңағыны айтып кеттіңіз ғой. Екі зауыттың қуаттылығы... Жалғастыра беріңіз. Себебі екі зауыттың қуаттылығы да 700 мың тоннаға пара-пар екен, жылына осынша өнімді өндірет. Ал Өзбекстанның ішкі сұранысы жалпы бізбен шамалас 650 мың тоннаға тең. Жалпы бұның себебі біздің елдегі мына кондитерлік фабрикалардың көптігінен болып отыр, екі мемлекеттің арасындағы тұтыну көлемінің бір келікі болуы. Қазіргі таңда осы қант Өзбекстанда әлеуметтік маңызы бар өнім саналады. Бағасына келсек, төл валютамызға шаққанда 500-600 теңгенің шамасында. Үкімет алып сатарлардың жолын кесуге барынша тырысып жатыр. Қандай да бір мекеме саудагер кәсіпкер осы қантты сатып алуға келгенде ауқымды көлемде қол жеткізе алмайды өнімге. Белгілі бір шектеу қойылған. Қарапайым тұтынушыларға да осындай шектеу қойылады. Жалпы мемлекет тегі осы қант мәселесі кейінгі кезде сәл де болса тұрақталды дейді мемлекеттің, биліктің тізгінін ұстаған азаматтары. Енді Рауан, осы ретте сауал. Әлгінде ғана Түркістаннан сюжет келді бізге. Қызылордадан да әріптесіміз келіп қосылып, жер-жердегі халықтың көңілі жабырқаулы, осы дәл осы қант тапшылығына қатысты. Тіпті дүкенде ұзын сонар кезекке тұрып, кейде сөзге келісіп қалатын жайттар кездесіп жатыр. Енді күнделікті оны жаңалықтардан беріп жатырмыз ғой. Ал Өзбекстандағы халықтың көңіл күйі қалай осы қант мәселесіне келгенде? Сатып алу көлемін, қателеспесем, сатып алу көлемін сұрап тұрсыз, иә? Халықтың көңіл күйін. Негізінде халықтың осы қантқа, жалпы бидайға, астыққа келгенде негізі қанаға тұтады. Енді мемлекет жер жеткіліксіз болғандықтан астық егетін, қант егетін осы бар өнімді қанаға тұтуға жалпы бейім дегім келеді. Қазіргі таңда жергілікті тұрғындардың айтуынша
өнім бағасы қаншалықты қымбат болса да, оның бар болғаны, жалпы қорда жеткіліксіз болғаны маңызды болып отыр. Жергілікті тұрғындардың, халықтың пікірі осыған саяр. Бақыт? Демек, дүкендерде қант кезегінде тұрғанда байқаған жоқсыз? Жоқ, қант кезегінде тұрғандар әлбетте көп. Бағасы әлгінде ғана айттым, 500-600 теңгенің шамасында. Енді қазір өзіңіз білесіз, тосап қайнатар уақыт. Өзбекстанда жеміс-жидек, көкөніс өнімдері толыққанды осы кеменде жетіп, жалпы пісті деп айтуға болады. Халық толыққанды қысқа әзірлік қылып жатыр. Қанша жерден қымбат болғанымен өнімді сатып алуға барып жатыр жергілікті тұрғындар. Бақытпен қоса кетейін, қант мәселесімен қоса Өзбекстанда өздеріңізге белгілі астық тапшылығы да бар. Біршама бөлігін біздің елден сатып алады, арасында Ресейден де жеткізеді. Қазіргі таңда билік өкілдерінің айтуынша жеткілікті көлемде астық және қант қоры бар. Біршама көлемін шетелден жеткізіп қойды, бірақ алдағы қыста жағдай тағы да қиындайды дейді сарапшылар. Осыған байланысты Өзбекстан үкіметіндегі жалпы тұлғалар, билік тізгінін ұстаған азаматтар көршілес осы Қазақстан секілді, одан бөлек еуразиялық экономикалық одаққа мүше басқа да мемлекеттермен, соның ішінде Ресеймен белгілі бір келісімшарттар жасасуға тырысып жатыр, барынша күш салып жатыр. Түсінікті. Жалпы мынау азық түлік бағасының өсімі байқала ма Өзбекстанда? Сіз байқап жүрсіз бе? Әлбетте, бұл жерде де әлемдік нарықта болып жатқан жағдайдың салдары сезіледі. Кез келген өнім, әлгінде ғана айтып өткен нанның бағасы кейінгі 3-4 аптаның көлемінде 2 есе өсті. Қазіргі кезде осы дүкенде бөлке нанның әр данасы төл валютамызға шаққанда 120 теңгеге саудаланып жатыр. Бұған дейін оның құны теңгеге шаққанда 60 теңгеге шамалас еді. Осыдан да қымбатшылық байқалып жатыр. Рахмет, Рауан. Өзбекстандағы тілшіміз Рауан Мыңбаев тікелей байланысқа шығып, тұшымды ақпар бөліскен еді. Енді Тілеутай мырза, байқадыңыз ғой, бізде ғана емес, жалпы әлемдегі жағдай, тіпті іргеде тұрған Өзбекстандағы жағдай мәз емес, онда да қант тапшылығы бар. Бірақ дегенмен мемлекет қандай да бір жолын тауып, Ресейден алдыра алмаса да, Бразилиядан алдырып, басқа бір жолмен. Оның өзінде жаңа айтып отыр ғой. Мен үкімет дереу қысқа мерзімде жаңа Новороссийскіге санкция салынғанмен жаңа портқа дереу басқа жолын тапты. Грузия, Азербайджан арқылы. Енді Карс-Джейхон деген темір жол бар ғой, кезінде салынған. Мысалы, сол Ресейді айналып кету үшін. Сол арқылы жеткізіп отыр Өзбекстан деп қазір. Енді көрдіңіз бе, бұл көрші мемлекеттің үкіметі қолға алынған шара. Енді осы ретте ауыл шаруашылығы министрлігінен спикеріміз кеп қосылып отыр екен. Жақсы болды. Негізі талай сұрағымыз қордаланып тұр еді. Дамир Егізбаев. Дамир мырза, бізді естіп тұрсыз ба? Амансыз ба? Саламат ба. Дамир мырза, бізде ауыл шаруашылығы министрлігінің баспасөз хатшысы. Тұтас министрліктен маман табылмаса да, өзіңіз ведомстваңызды жерде қаратпай эфирде қосылғаныңызға көптен көп ризашылығымызды білдіріп отырмыз. Дамир мырза, енді бір сағаттан бері қант мәселесін қаузап отырмыз. Осы ретте сізге дайындап қойған бір екі сауалым бар еді. Қоя кетейінші осы сәтті пайдаланып. Мынау кондитерлік өнімдерді өндіруші қауымдастықтың өкілімен сөйлескен едік. Олар осыдан бір екі ай бұрын қордағы қант таусылып бара жатыр. Жалпы кондитерлік өндіріс бір тығырыққа тірелейін деп отыр. Енді қазірде жағдай реттелді ма, қаншалықты реттелгенін білмеймін. Сіздер осы ауыл шаруашылығы министрлігі болып, кондитер өнімдерін өндірушілермен бір бас қосып сөйлестіңіздер ме? Бұл мәселе бір қандай да бір шешімі табылып жатыр ма? Негізі біздегі мақсат бұл жерде ең алдымен міндетіміз кондитерлік немесе тәтті сусындарды шығаратын зауыттарды қолдау емес, ең алдымен халықтың мынау әлеуметтік корзина дейміз ғой, сол жердегі жаңағы себеттің ішіндегі қанттың нарықта бар болуы ең алдымен біздің мақсатымыз. Енді қазір біздер байқап отырсыздар, біздің бұл эфирдің алдындағы жаңағы суреттерден әріптесімдер әріптестер өзі айтып отыр. Дегенмен тұрған Өзбекстанның өзінде де одан басқа мемлекеттерде де сонау еуропада да қант тапшылығына байланысты, қанттың бағасына байланысты өте үлкен осындай мәселелер қорғалып қалған мәселелер шығып жатыр. Бұл енді шын айтқан кезде глобалдық мәселе, бұл тек Қазақстанға ғана айналып өткен жоқ. Мен сондықтан бұл жерде сұрақты
халықтың сұранысы деп қойып, тәтті сусындарды шығаратын зауыттар емес. Енді халықтың сұранысы тек қана қант түрінде ғана емес, халықтың сұранысы бұл ретте шикізатқа да туындап тұр ғой. Мысалы, әлгінде ғана біз кондитер ханымды қостық. Ол 3-4 адамды қоласына жұмысқа алып, өзі өнім өндіріп, торт сатып, енді қант алайын десе, бір аптаның ішінде бір қабы 5000-ға көтеріліп кетті деп. Енді бұл жетте енді қарапайым халық дейміз, қарапайым халықтың арасында кәсібін, шағын кәсібін дөңгелетіп жатқандар да бар ғой. Олардың мүддесі ескеріліп жатыр ма жалпы? Әлде ол сіздің құзырыңызға мүлде кірмейтін дүние ме? Жоқ, мәселе құзырында емес. Негізі қарапайым халық дегеннің ішінде оның ішінде де біз өзімізге алып болғаннан кейін енді бала шағамыз бар, оларды да қамтырайық деген. Бірақ мынау мәселе ішкі нарықтың ең алдымен қантқа қажеттілігін тұрақты қамтамасыз ету үшін тарифтік жеңілдік бойынша шетелдерден елімізге қайта өңдеу үшін аққантпенен, дайын аққантпенен құрақ шикізаты қантын жеткізу бойынша жұмыстар жүргіземіз. Тарифтік жеңілдік бойынша әкелуге арналған квотаның көлемі өздеріңіз аңсырап қойғандай алдындағы 400 мың емес, 320 мың тоннаны құрады. Оның 250 мың тоннасы ағымдағы жылы мамыр айларына дейін бөлініп берілді. Енді алдағы уақытта мынау қалған 100 мың тоннаны бөлу мәселесі бойынша жұмыстар жүргізілуде. Бұл енді жақын арада ведомстволық комиссияның шешімімен тағы бір нақты шешім шығады деген айтамын. Ведомстволық комиссияның құрамына кімдер енген? Бізде бар, басқа да министрліктер, сауда министрлігі бар, үкімет мүшелері бар, басқа да министрліктер бар, иә. Түсінікті. Енді бір сағаттан бері осы мәселені қазып отырмыз. Жалпы студияда отырған қонағымыз Төлеутай Сатайұлының да сұрағы бар еді. Жалпы квотаны енгізу қаншалықты қажет дегендей. Сұрағыңызды қайталап өтіңізші, Дамир мырза, жауап берсін. Дамир, саламат па? Мен. Жаңа айтқаным түсінікті, ол ақ қанттың квотасы бар, импортқа шектеу бар. Кезінде жаңағы өзіміздің отандық қан зауыттарын қорғау үшін жасалған нәрсе. Ал енді қазіргі кезде сол тура керек пе? Ол шындай айтқан кезде тек министрдің қабырғасында ғана шешіле қоятын нәрсе емес. Енді өздеріңіз тарифтік регулирование дейді, еуразиялық экономикалық комиссияның төңірегінде сол шеңберде ғана шешілетін нәрсе. Егер де одан бөлек рұқсат беріліп, немесе парсыз кірілетіндей болатын болса, мүлде мүмкін квотаны алып тастауға мүмкіндік болатын шығар. Бірақ тағы айтам, бұл өкінішке орай қазіргі уақытта ауыл шаруашылығы министрлігінің құзырындағы ғана мәселе емес. Жоқ, оны келсе бұл тек қана ауыл шаруашылық министрлігі емес, ал евразиялық экономикалық қауымдастыққа келетін болса, тіпті сол қауымдастыққа кіретін Ресейдің өзі ережені бұзып отырса, мемлекет аралық сауданы тоқтатып отырса, онда біз неге зардабын шегуіміз керек? Өте орынды қойылған сұрақ. Өте орынды сұрақ. Егер де үкімет мүшелері басқа да қатысушылар болатын болса, осы сұрақты мен де қойғым келеді. Негізі біздің тарапымыздан ауыл шаруашылық министрлігінің жұмысы ең алдымен қанттың болуын қамтамасыз ету. Егер де былай қарайтын болсақ, мына өзіміздегі қантты жасайтын өзіміздің зауыттарды толық қамтамасыз етуге, олардың жұмыс істеп тұрғанын жаңағы қамтамасыз етуге бар күш жігерімізді соған салып жататын болсақ, басқа да бір жағынан басқа да сыртқы күшлердің әсерлерінен деп айтайықшы, кейде жетпей қалып жатады, онысы рас. Бірақ енді бұндай нәрсе өкінішке орай тек ауыл шаруашылығы министрлігінің қабырғасында ғана шешілетін мәселе емес, өкініштісі осы. Бірақ негізінде қазіргі уақытта бізде мынау жалпы тәуліктік қуаты 8000 тонна және құрақ шикізаты бойынша 2000 тоннаны құрайтын 4 қант зауыты жұмыс істеп тұр. Оның негізінде күні бойы толыққанды 100% істеп тұрған мынау жамбыл облысындағы 2 зауыт, Тараз және Меркі зауыттары. Қазіргі уақытта ең алдымен соларды мынау үшінші фильтрін әкеліп жатқан құрамды қант деген ол жаңағы цирио дегенде соларға қарай жеткізуге амал жасалатынбыз. Олардың айтуынша келген бойда, яғни дайын қантты скалёв дейді ғой орысша айтқанда, түскен бойда, дайындалып түскен бойда олар бірден жаңағы тұрақтанып тұрақтатпай кондитерлік зауыттарға да жаңағы тәтті өнімдер жасайтын жаңағы мекемелерге де тұрақтандыру қорларына да
саудаларындағы да бәрін жүйірлер. Біз қазір уақытта тоқтап тұрған бірде-бір қан жоқ. Дамир Мырза, осы ретте бағанада бізде студияда талдап отырған едік. Қолдау көрсетілсе, ірі қант зауыттарына, ірі кондитерлерге қолдау көрсетіледі. Квотамен бөлінетін қанттың мөлшері оларға үлестіріледі. Алайда шағын бизнес өкілдері екі арада үлесін ала алмай қалатын сияқты. Енді бұл ретте көрерменнен түскен сұрақ менің сауалым емес. Қант қызылшасын егемдеушілерге неге қолдау жасамаймыз дейді. Қолдау бар ма? Өте керісінше, мен бұл сөзбен келісемін. Егер де қант қызылшасын өндіремін, пісіремін, жаңағы дайындаймын деген азаматтар, шаруалар болатын болса, олардың мына минералдың айтқышы болсын, пестицид болсын, басқа да химиялық қоспалар болсын, олардың бәрі не мемлекет тарапынан субсидия беріледі. Сонымен қатар жеке дәл өзім мынау меркідегі қант зауытына барпайтын, ол жердегі мынау өндірушілердің өздері айтуынша қант қызылшасын жеткізетін шаруаларға олар әр келісіне 15 теңгеден береді, сонымен қатар жергілікті бюджеттен оларға әр келісіне өткізген килограмына 15 теңгеден береді. Яғни қант қызылшасын өндіріп жаңағы дайындап қант жасайтын қант жасаушы зауыттар өткізсе, яғни қосқанда 30 теңгеден алып отыр. Бұл мемлекет тарапынан өте жақсы қолдау деп айтайын, бірақ мәселе мынада ғой, егер де сіз мысалы жерді алып осы ауыл шаруашылығы ақында игеремін деп айтып соны өңдейсіз де, бірақ мемлекет сізге айтпайды ғой, мына жерге бізге қант қызылшасы керек, сіз міндетіңіз тек қана қант қызылшасын ғана өшір деп. Яғни ол жерде енді бір мың нақты әбіріміз жүретін мүмкін сондықтан. Бірақ негізі биыл Алматы облысы және Жамбыл облысында егер де қателеспесем 12 мың гектардан астам жерге қант қызылшасы егілген. Жаңағы ауа райы да қант қызылшасын қантты өңдейтін жасайтын зауыттарға да жақын болған шаруа иеліктері сол жерде 12 мың гектардан астам жерге қант қызылшасын еккен. Дамир Мырза, бір сөз арасында сіз ведомствоаралық комиссия бар, оған тек ауыл шаруашылығы министрлігінің қолында ғана тұрған мәселе емес, сауда министрлігі бар, сыртқы істер министрлігі де бар шығар. Осы ретте енді тағы да кондитерлер қауымдастығының бір сауалы бар еді. Енді таяу арада таяу шетелдерден қант алдыра алмаспыз дейді, мейлі. Бірақ енді жұмысшыларымызды таратып өндірісті тоқтатпас үшін тіпті квотадан тыс қант алдыруға дайынбыз дейді. Ол үшін Үндістан, Бразилия, енді ол мемлекеттердің қаншалықты бізге қант жеткізіп беруге мүмкіндігі бар жоғын біз білмейміз, өйткені бұған дейін сюжетте айтылған, өйткені олар да өз ішінде шектеу салып жатыр. Дегенмен осы ведомствоаралық комиссия квотадан тыс қант алдыруға жағдай жасау мүмкін бе? Бір амалын қарастыра ма? Соны айтыңызшы. Барлық айтайын жерде дәл осы квоталарға қатысты ауыл шаруашылығы министрі ғана шешімін келгенес. Дегенмен бұл мәселе қаралды ма? Түсіндім. Екіншіден қазір мына қалған 100 мың тонна дедік қой. Қалған 100 мың тонна. Оның қазір нақты айта алмаймын. Біреуінше оның біраз бөлігі жаңағы дәл осы тәтті сусындарды өндіруші мекемелерге ғана тек соларға ғана бағытталады. Яғни бұл жерде бұның алдындағыдай трейдерлерге, сатып алушыларға, алып сатушыларға емес, ең алдыменен бұның тең жартысы деп айтайық, мысалымен тең жартысы жаңағы қант өндіруші зауыттарға квотаның тең жартысы, а тең жартысы жаңағы кімдерге тәтті сусын шығаратын мекемелерге арызға болады. Яғни осы екеуіне ғана біз бөліп керек боламыз. Дегенмен де ауыл шаруашылығы министрлігі сол ведомствоаралық комиссияның құрамына енген, қандай да бір салмағы бар, қандай да бір ұсыныстарды білдіре алады ғой енді халықтың мүддесін ойлап. Осы ретте мынау квотадан тыс алдыратын кезде болғаннан кейін біз онымен тоқтап қалмаймыз ғой. Оның санында көтеретін боламыз, санында арттыратын боламыз. Басқа да мекемелермен, басқа да мемлекеттермен қазір келіссөздер жүргізіп жатырмыз, сондықтан нәтижесі толықпен бітті, тоқтады деп айтуға болмайды. Яғни осының қазір тарап болғаннан кейін оның кейінгі объемға да тағы көшіп боламыз. Мына квотасыз әкелінетін қант, егер әкелінетін болса расымен, ондай жағдай болса, егер кондитерлер өздері бір келісім жасап, шет мемлекеттердің компанияларымен
енгізетін болса, онда әрбір тоннасына, қанттың әрбір тоннасына қосымша 340 доллар баж салынады екен. Бұның енді төмендету қаншалықты мүмкін? Енді мен түсінем, мүмкін сіздерге арналмаған сұрақ шығар, енді сауда министрлігінен қойған дұрыс шығар. Дегенмен енді ауыл шаруашылығы министрлігі ведомствоаралық комиссия құрамына енген соң бұл мәселені сіздер жеткізе аласыздар ма? Қазіргі уақытта республикада қазір біз мәселені көтеріп отырмыз, бірақ тағы да айтайын, біздің құзырымызда емес, қазір мен басым балаға шығарған жоқпын, бірақ жаңағы өзіңіз айтқан жаңағы қанша сомасы дедіңіз, маңызды емес, сол тариф регулирование деген сөз бар, ол енді басқа бір мекеменің институттың сөзінде комментарий айтпаймын, бірақ иә, ол сауда министрлігінің жүрегінде. Егер де олар өз тарапынан ұсыныс жасап, егер де осындай жағдайда бар салығының квотаның мөлшерінде қарастырмай ақ осы сумманы мүлде алып тастаймын десе, онда бұл бір шеңнен болады. Ахметпен, мен Дамирдің айтып отырған нәрсесіне түсініп отырмын, бұл толығымен ауыл шаруашылық министрлігінің құзырына кірмейді, ол ауыл шаруашылық министрлігінің міндеті емес деп оның бәрі түсінікті. Бір айтқан нәрсесі жаңағы бір ерекше тоқтай кетейін. Жаңа Дамир айтты ғой, 30 теңгеден шаруаға ақшасын төлейді әр келісіне, қант қызылшасына. Соның 15 теңгесін зауыт төлейді, 15 теңгесі бюджеттен субсидия. Демек, бағасының 50% субсидия. Бұл ерекше айта кетейін. Бір басқа кез келген ауыл шаруашылық өнімінің түрі жоқ, 50% субсидия алатын. Не сүт, не ет, не көкөніс, не шемшидек, не мақта, не жүн. Ешқандай басқа түріне бұндай субсидия төленбейді. Мен осыны бірнеше жылдан бері айтып келе жатырмын. Сол керек па, керек емес па? Жаңа алдында өздеріңіздің Өзбекстандағы тілшілеріңіз айтты. Өзбекстанда екі зауыт бар. Екі зауытты қуаты 700 мың тонна деді. Жалпы Өзбекстанның халқы 35 миллион халқы бар. Сұранысы 560 мың тонна деді. Дұрыс қой? Ол таза қантқа есептегенде 16 килограммнан адам басына жаңағы 560 мың тонна. Оны Өзбекстан толығымен қамтамасыз етеміз деді. Олар жаңағы Бразилиядан, Индонезиядан алатын шикізаттан жауап. Амалын тапты. Неге біз Қазақстан дәл сондай бір 5-6, 7-8 зауыт емес, 2 заманауи жабдығы бар зауыт салып, қант зауыттарын. Сол толығымен, егер де Ресей қайта-қайта жылда сөйтіп бұлтындап отыратын болса, орнына басқа шикізаттың жолын тап басқа. Дәл сондай бізге ауыл шаруашылығы. Өте дұрыс айтасыз, қант қызылшасына қатысты мына берілетін субсидияның көлемі өте жеткілікті. Ол енді өз алдына шаруалардың тауықтырудың бір амалы ғой. Екіншіден, қазір елімізде екі бірдей зауыт толығыменен Қазақстандағы қант тапшылығының жартысын дәрісіндегі жауып отыр. Сонымен қатар, ол көршілеріміз не айтып отыр? Қазір біз салып жатырмыз. Енді жатырмыз, енді қамтамасыз етеміз деп. Тура біздікінде де солай. Қазіргі уақытта Шудағы қант зауытында үлкен модернизация жүргізілуде. Сәті салса, бұл биылғы жаңағы тоннаға немесе Дамир мырза, жарайды. Мына жақта көрерменнен сауал түскен екен, менің де көкейімде тұрған сауал. Не де болса, болсын, қанттың бағасы қашан қалпына келеді? Осы бір сұраққа жауап беріп түйіндесек, одан кейін жарнамаға кезек береміз. Тағы да айтамын, мәселе қанттың бар болуы және кемтерге толыққанды түсіп отыруында. Егер де видеодан көріп отырмыз, ашықа шығып, кезекке отырып, жаңағы бәрі талып алып жатқаны, ол бәрі де түсінікті басқа дүкендерден 800 теңгеден болып жатқан болса, мысалы деп айтамын, ал әлеуметтік дүкендерде одан екі есе арзан, яғни бұл жерде осы кезектер, яғни сол дүкендерде қалыптастыруы мүмкін. Түсінікті. Рахмет, кезекті жарнамаға берсек, Дамир мырза эфирде қосылып, уақытыңызды бөлгеніңізге көптен көп рахмет. Осы жерден қоштасамыз сізбен. Құрметті көрермен, еске сала кетейік, күн тәртібі хабары тікелей эфирде жұмысын жалғастырады. Жарнамаға кезек бермес бұрын мына сауалға жауап іздеуге тырысқан едік. Сонымен қант бағасы қашан реттеледі? Тілеутай мырза, сіз не ойлайсыз? Толығымен жаңа Ләззат ханым айтқандай, жаңағы ұсыныс пен сұраныс екеуі тікелей бір деңгейге жеткенде. Сол кезде мысалы реттеледі. Ал өкінішке орай бүгінгі күні сұраныс ұсыныстан әлдеқайда жоғары. Сонымен бұл нарыққа өз әсерін келтіріп отыр.
бағаны өзінде мына аумақ аумақтың өзі арасында байқап отырсыз ғой. Бір облыстарда айтып отыр 500 теңге дейді, бір облыстарда 300 теңге дейді. Ал бізде 900 теңгеден асты. Ал мысалы мен тіке кеше өз көзіммен көрдім 900 теңге мысалы. Ол өңірдегі жан басына тапқандағы табысының мөлшеріне қарай есептелетін шығар. Бірақ бұл алшақтықтың өзі енді бәрін бірдей теңестіруге келмейтін де шығар. Менімше жақын орада бұл жерге де жетеді осы бағаның көлемі. Түсінікті. Эфирде қосылған экономист сарапшымыз бар, Ләззат Жамолдаева. Ләззат ханым, амансыз ба? Аха, Ләззат ханым, енді сіз де осы қоғамның бір мүшесі ретінде азық түлік бағасын, оның ішінде қанттың бағасына мән беріп жүретін шығарсыз. Осы экономист сарапшы маман ретінде қанттың бағасы қашан тұрақталуы мүмкін деген болжам жасай аласыз? Енді қазір жаңа айтып өткеніміздей, бұл азық түліктің бағасы негізгі нарықтағы бағаны реттейтін болжамға сұраныс пен ұсыныс. Бізде сұраныс көп болып, ұсыныс аз болатын болса, оның үстіне біздің мемлекетімізге ол өндірілген осы өнім халыққа өзіміздің мемлекетіміздің ішінде ұсынылып жатқаннан кейін оның бағасы қазіргі таңда төмендей қояды деп айту қиын. Біріншіден, екіншіден жалғыз қант қана емес, тағы да басқа азық түліктерінің бұл дүние жүзінде азық түлік инфляциясы үлкен орын алып, белең алып бара жатыр. Оған тек қана жаңағы осы мемлекет ішіндегі мемлекеттің осы өзінің саясаты ғана емес азық түлікке геосаяси жағдайда әсер етіп жатқан жағдай бар. Мына ел пандемиядан енді экономикаға қалыпқа келіп келе жатқан кезде қазіргі соңғы Ресей мен Украина арасындағы жаңағы қақтығыстың өзі осы үлкен жаңағы азық түлік дағдарысына бізде емес тіпті біз дамушы елміз мықты дамыған елдердің өзіне азық түлік инфляциясы белең алып бара жатыр. Сондықтан қазіргі жағдайда бүгін ертең азық түліктің бағасы бір қалпына келіп бағасы төмендейді деп шешім айту қиын. Ол әзір бағасы өсе түседі. Бұл алдағы бір жылда алуы мүмкін. Сондықтан ең бірінші біздің мемлекетіміздің ішінде осы бағаны тұрақтандыру үшін ең бірінші жаңағы өзіміздің ауыл шаруашылығы күн бойы айтып жатқан соған үлкен мән беру керек. Әрине мен енді жаңалық жасап велосипед ойлап шығарып жатқан жоқпын. Ол күнделікті өмірдің жаңағы талаптарыменен кез келген жаңағы осы үкімет отырысында осы халықтың әлеуметтік жағдайы нақты керекті осы 10 азық түліктің 10 түрлі жағы ең төменгі әлеуметтік күнделікті пайдаланатын азық түліктің бағасын ұстап тұру жөнінде көп шешімдер қабылданып жатыр. Бірақ соның ішіндегі мына азық түліктің бағасын ұстап тұрғандағы мемлекеттің жаңағы тек қана долларлық кедергі болады. Долларлық бағаның біздің теңгенің құнын төмендетіп ұстап тұруға ғана басым көңіл бөліп жатады. Міне бұл жағынан мен ол да керек, ол жаңағы әлемдік тәжірибеде қолданып жатырған тәжірибе. Ал бірақ бұл жерде халықтың да әлеуметтік жағдайына көп мән беруге тырысу керек сияқты. Яғни пенсия, зейнетақы, тағы да басқа жаңағы жұмысшылардың айлығы, бұлайлығы, ұстаз дегенде осы бір жалақыға қаралып тұрған халықтың жаңағы тек қана жаңағы интервенцияға валютамызды ұстап отыруға емес, осы жалақының көтеруге жұмсаса. Өйткені азық түлікті қазіргі күнде қарызға алу, жаңағы кәсіби рет арқылы немесе ауылдық жерлерде жаздырып алу, ол келесі айлығына, яғни әлі алмаған айлыққа тамақ ішуге біздің халқымыз алдын ала қарызданып отыр деген сөз. Ләззат ханым, үлкен мәселені айтып отырсыз енді ұшығын ашып. Жалпы Қазақстанда отбасылық табыстың тең жарымы азық түлік өнімдері мен сусынға жұмсалады екен, иә? Тіпті 46% оның ішінде тек қана тамаққа кетеді. Бұл Финпром.кз-тің биылғы 3 айға жасалған зерттеуінің нәтижесі. Отандастарымыз азық түлікпен алкогольсіз ішімдікке сусындарға осы 3 айдың ішінде 349 миллион 200 мың теңге жұмсаған деген дерек келтіріп отыр. Енді былтырғымен салыстырғанда бұның өзі 12%-ке артық болып тұр. Қалтасына салмақ түскен енді халық бұл ресми статистикасыз ақ бұны біліп сезіп отыр. Енді сіз жаңа айттыңыз, инфляция дедіңіз, иә, үлкен мәселені көтердіңіз. Мамырда инфляцияның деңгейі 14%-ке көтерілді. Азық түлік бағасы 19%-ға қымбаттады. Бүгін ғана мәжіліс депутаты Аманжан Жамалов мырза студияға шақырған едік, белгілі бір себеппен келе алмай қалды. Парламенттің қос палатасында осы мәселені көтерді.
тіпті ұлттық банкті біраз сынады. Атап айтқанда, мынау әлемдегі ахуалға байланыстырып қоямыз да, мәселе соған қарай шешілу мүмкін дейді 2024 жылға қарай. Енді 2024 жылға дейін біз айғарып отырамыз ба? Я не істейміз. Мәселенің жедел шешімін табу үшін Ләззат ханым, сіз жаңа ғана айтып қалдыңыз, мынау доллар интервенциясына қатысты. Осы мәселені ашып көрсетіңізші, ашып түсіндіріңізші. Егер бұл интервенция жасалмаған күнде қымбатшылықты тоқтатудың бір амалы табылар ма еді? Енді мен осыған жалғыз менің ғана емес, көптеген сарапшылардың пікірі бұл, яғни мына доллардың бағамын ұстап отыру, біздің теңгеміздің жаңағы бағасының төмен түсіп кетпеуіне көп басымдық беріледі да, ал бұл жерде қаншама миллиардтаған долларлар осыны басып отыруға нарықта құр шашылып кетеді. Ал осы қаражаттарды мен айтар едім, жаңағы пенсия, зейнетақы, жаңағы әлеуметтік отбасы жағдайы төмен көпбалалы отбасыларға, ауыл бала, мүгедек бала асырап отырғандарға, тағы да басқа жаңағы зейнетақы алатын осы халыққа жаңағы нақты мұғалімдер, дәрігерлер, халыққа қызмет көрсетуші органдардың айлығы төмен, қазіргі жағдайдағы біздің азаматтарымыздың айлығын көтеруге жұмсаса деген үлкен ұсынысым бар. Сонда біз нарықтағы ол жалпы біздің мемлекетте белең алып отырған жағдай емес қой. Сонда мынау нарықтағы біздің жаңағы қымбатшылықты арасында теңгерім пайда болады. Яғни азық түлік қымбаттайды, ол себебі белгілі, сыртқы логистика, біздің елдің ішіндегі өндіретін өнімдеріміз жеткілікті деңгейде емес, ұсыныс пен жаңағы сұраныстың арасында тепе теңдік жоқ, ал ұсыныс пен сұраныстың арасында тіпті тепе теңдік болған жағдайдың өзінде ғана ол бағаны жаңағы төмендетпейді, ол бағаны сол деңгейде ұстап тұруға ғана жетеді. Сондықтан осы құр жаңағы доллардың бағаны ұстап тұру үшін жіберген интервенцияға ақшаны халықтың әлеуметтік жағдайын көтеруге, зейнетақыны көтеруге және жаңағы жалақыны көтеруге жұмсаса, әлдеқайда халық жаңағыдай өзінің табысының 80-90% жаңағыдай азық түлік алуға жұмсамас еді. Мен осы бір жаңағы мына қымбатшылықты халықтың емдеуінің бір үлкен жолы деп өзім есептеп осыны ұсыныс ретінде ұсынар едім. Төлетау Сатайұлы, сіз не дейсіз осы ретте? Толығымен қосыламын Ләззат ханымның айтып отырғанында, бірақ бір нәрсеге мен осы көбінесе бір сұрақпен қараймын. Жаңағы жалақыны көтеру керек деді. Иә, бір жағынан мен қарсы емеспін, бірақ өкінішке орай бүгінгі бар жағдайда қаншама біз жалақыны көтеріп, зейнетақыны көтерген сайын бәрібір оны азық түліктің баға өседі де сол инфляция жеп қояды. Біз бірінші ретте ауыл шаруашылық өнімдерін өндіру көлемін көбейтуіміз керек. Дұрыс айтасыз, мен сізге толық қосыламын. Бұл бір жолы азық түлік ол бәрібір тоқтамайды, жаңа айттық қой, өйткені ол тек қана біздің елде белең алып отырған жағдай емес қой. Дүниежүзілік геосаяси жағдай бар, біздің жаңағы ауыл шаруашылық дамуымыз көп артта қалып, біз былайша айтқанда сыртқа шикізат күйінде шығарып отырмыз. Біз өзіміз мысалға бидай өндіруші ел ретінде біз соны шикізат түрінде шығарамыз, біз сыртқа оны өндіріп, оның макарон тағы да басқа түрінде шығарамыз, фруктоза әлемдік экономикаға сырттан келетін қаржының көлемін ұлғайтып, біздің елге кіретін жаңағы кірістерді молайтатын еді. Яғни әрбір отбасына кіретін қаржы жаңағыдай келесі айға мысалға есептелінетін сияқты, бұл жерде сырттан келетін қаржы біздің қазір бүкіл жаңағы сыртқа шикізат өндіруші елде сыртқа шығарылатын өнімдеріміздің бағасы қымбаттап жатыр, ол келіп жатыр. Ал қазіргі жаңағы инфляция деңгейі оны жеп қойып жатыр, ауыл шаруашылықты дамыту керек. Ал ауыл шаруашылықты дамытқанда бізде мына кәсіпкерлікпен айналысатын кісілерде көп жаңағы мемлекеттік шектеулер бар, яғни оларға бағаны өсірмеуге, жаңағы сыртқа шығармауға көбінесе мемлекеттік шектеу қойылады. Сосын мына нарыққа өнімді шығарған кезде әрине оған делдалдар арасында кіреді, жаңағы 15% қосымшадан артпа дейді, ол деңгейде кейде мемлекеттік жаңағы бақылауда ұстап отыра алмай қалатын жағдай бар. Бұл жерде кәсіпкерлерге қолдау, жаңағы ДСМ болсын, тағы да бір пептицидтер, басқа да минералды жаңағы тыңайтқыштарға, қазір ол сырттан келгеннен кейін логистика қазір жағдайы бізде қиын, ресейден келетін көптеген жаңағы жолдар жабық, оның басқа жолдарын іздеймін. Ләззат ханым, талай мәселенің басын ашқан тәріздісіз.
Ләззат ханым, айтқаныңыздың бәрі орынды. Енді сөзіңіз аузыңызда, кезекті жарнамаға берсек, одан кейін жалғастыратын боламыз. Құрметті көрермен, еске сала кетейік, күн тәртібі хабары тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Біз хабардың бірінші сағатын қант тапшылығына арнаған едік, екінші сағатын түйіндеуге азық-түлік бағасына өтетін болсақ, әлгінде ғана экономист ханым Ләззат Жамолдаева тікелей эфирде Zoom арқылы байланысқа шыққан еді, әлі де байланыста отыр екен. Ендеше Ләззат ханымның жақсы бір айтқан пікірі бар еді. Жалпы біз азық-түлік қауіпсіздігін қамтуда бір осалдыққа орын беріп жатқан тәріздіміз. Ол долларлық интервенциясы мәселесіне келгенде, жалпы кешенді мәселеге келгенде, ауыл шаруашылығын дамытуға келгенде де студияға келіп отырған қонағымыз Төлеутай Рахымбеков те айтып отыр. Енді бүгін ғана осы үкіметтің парламенттің қос палатасының отырысында өз экономист, сенат депутаты, мәжіліс депутаты Аманжан Жамалов бір мәселені көтерген еді. Соны айта кетейінші. Дәл осы долларлық интервенцияға қатысты. Бізде көктемде доллар бағасы 520 теңгеге көтеріліп кетті де, ол сол кісінің айтып отырған дерегі. Енді баға тұрақтандыруға бізде көуіміз күнде жаңалықтардың беріп отырған. Барлық күш салып, оны тұрақтандырдық. Бірақ доллардың құнымен алынған дүниенің бәрі қымбаттады да, кейін баға теңге тұрақтанғанымен баға қалпына кеп түскен жоқ. Қалай қымбаттады, сол күйінде тұр. Ендеше бұл мәселені қалай шешуге болады? Бұл жалпы кез келген мәселеге қатысты. Бір баға бір қымбаттаса, болды, ары қарай ол арзандамайды. Мейлі мұнайдан түсіп жатқан табысымыз молайып жатса да, мейлі теңгеміз тұрақтанып жатса да. Енді экономист сарапшы ретінде Ләззат ханым, мұндай олқылық дейміз бе, енді басқаша білмеймін қалай атауды. Мұндай жағдайды болдырмас үшін не істеу керек? Не нәрсені дұрыс жасамай жатырмыз? Бұл жерде ең басты біздің жаңағы теңгеміздің бағамы долларға қатысты жаңа интервенция жасалған кезде, бұл жердегі біз Россияның экономикасына көбінесе тәуелдіміз. Россияда мысалға жаңағы рубльдің бағасын 7-8 теңгеге дейін жақындатып көтерді ма, біздің де соған орай жаңағы теңгеміздің бағамы жаңағы тұрақтала бастады. Яғни теңге нығайды, ол күнде былай ауысып бірде өсіп бірде түсіп тұр, бірақ дегенмен де сол 520-дан көп түсуге жаңағы ұлттық қордан бөлінген қаржы өзінің көмегін тигізді. Ол біздің жаңағы ұлттық валютамызды тұрақтандырғанменен ол азық-түлік бағасын тұрақтандыруға ешқандай септігін тигізіп жатқан жоқ. Ол ең бірінші себебі біз сырттан келетін бәрібір өнімдер, біріншіден ол логистика, екіншіден жаңағы оны жеткізу жолын жаңа айтып отырмыз ғой, қиындады Россия арқылы емесе. Екіншіден ол жақта да инфляция, сосын елдің ішінде өндірілетін өнімдер емес, біз көп жаңағы азық-түлікті сырттан келіп, мысалға көптеген жаңағы сырттан келетін өнімдеріміз көп. Сосын біздің экономикамыздың 90% ресейге де байланысты, сол салынған санкциялардың салқыны бізге де тиіп жатыр. Ол бір. Екіншіден біз мына жаңағы агроөнеркәсіпті дамытамыз, соған қаржы бөлеміз деп қаржы бөлінеді, ол жерде жемқорлық көбінесе. Қаражат бөлінеді, ол тиісті деңгейге жетпейді, көптеген кәсіпкерге жаңағы сақтайтын қоймалар болмайды. Өздеріңізде талай осы жаңалықтардан сіздер жаңағы мысал ретінде беріп жатсыздар да, мына кәсіпкерлердің қоймадағы сақтайтын орындары жоқ, оны сыртқа шығаруға тыйым салып, біздің кәсіпкерлерімізде жаңағы өз зиянын алып жатыр. Үлкен себебі оларға біз бағаны төмен бағада ұстап тұрып деп, былайша айтқанда мемлекет тарапынан сондай ұсыныс жасап, оларды жаңағы декларативтік бағаны басып ұстап отырғанмен де, кәсіпкерлер егер зиян шегетін болса, ол өз өндірген өнімін нарыққа төмен бағада шығарамайды. Ол жаңағы айтып отырған тыңайтқышы бар, логистикасы бар, соның бәрі қаржы, ең соңғы алушы бізде қалып төлейміз оның бағасын. Сондықтан бұл азық-түлік бағаның төмендемей тұрған себебі сол. Ал азық-түлік бағасы қазіргі жағдайда мынау геосаяси жағдайға байланысты, тағы да басқа күні айтып отырған жағдайларға байланысты ол әзірше төмендемейді. Менің жаңағы бұл бір-ақ жол, иә,
Ләззат ханым, айтқаныңыздың барлығы да орынды. Енді халықтың әл-ауқатын көтеру үшін оның жалақысын көтеру аздық ететіні ол да түсінікті. Жалпы біз енді Еуразиялық экономикалық одақ дейміз ғой, кешіріңіз сөзіңізді бөлгеніме. Еуразиялық экономикалық одақ дейміз, расымен Ресей керек болса өзінің азық түлік қауіпсіздігінің қорғау үшін, қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін бір амалдарға барады. Біз тәуелдіміз, өзіңіз де айтып кеттіңіз, иә, Ресейдің нарығына, Ресейдің импортына. Осы ретте басқа бір мәселе туындап тұрған сияқты, ол Қазақстандағы өзіміздің азық түлік қауіпсіздігін қамтудағы іс-әрекетіміз. Мына жақта сауал кеп түскен екен көрермен. Азық түлік неге қымбаттады? Ол бизнес өкілдерінің қулығы деп ойлаймын. Табысының 70% азық түлікке кетеді. Билік ешқандай шара жасап отырған жоқ деп ойлаймын. Әрекет болса, осыншама қымбатшылық болмас еді. Енді билікке де тиісті бұл кісі көрерменіміз, бизнеске де тиісті. Енді не нәрсені дұрыс жасамай отырмыз деп әлгінде ғана сұрақ қойдым, бірақ ауыл шаруашылығын аграрлық держава бола тұра бізде неге осындай азық түлік қауіпсіздігіне қатысты? Азық түлік қауіпсіздігінің негізі бұл ауыл шаруашылық. Ауыл. Ауыл. Екеуін бірін-біріне бөлуге болмайды. Екеуі бірге даму керек. Ауылдың жағдайы қазір тіпті айтып та керек жоқ, өте төмен. Халық сол үшін ауылдан қалаға көшіп жатыр. Мысалы, қаңтардағы болған жағдайдың бір себебі осы. Ал енді айтатын болса, не істеуіміз керек меніңше? Біріншіден, жалпы күрделі түрде мемлекеттік аграрлық саясатты өзгертуіміз керек. Ол дегеніміз не? Бірінші, инфрақұрылымды құруымыз керек. Ол дегеніміз ауыл шаруашылық товар өндіруші, фермер, жай адамдардың өндірілген өнімін сатып алып сөреге жеткізетін жүйені қалыптастыруымыз керек. Ол кооперация арқылы. Өкінішке орай бүгін өте көп ділдалдар, жаңа 15% деп отыр, 15% емес, осы Астананың ішіне шекарасына келген өнім сөреге жеткенше, осы Елорданың базарына жеткенше қаланың ішінде шұқылдан өтеді. Бір, осы жүйені қалыптастырамыз. Өндірілген өнімді фермерден сатып алады. Екінші, мемлекеттік қолдау жүйесіне күрделі түрде реформа жасау керек. Субсидияны тікелей бүгінгі күні мына жағдайға қарай отырып, тыңайтқышқа емес, техникаға емес, банкінің беретін сыйақысының, кредитінің сыйақысын арзандатуға емес, тікелей өнімге беру керек субсидияны. Өнімді өндірдің бе, саттың ба, қайта өндеуге, экспортқа, мына ішкі нарыққа саттың ба, 40% субсидияңды ал. Сол кезде фермер тікелей қызығушылық білдіреді. Өнімді көбірек өндіру үшін. Жаңа экономист маман айтып кетті ғой. Ұсыныс көбірек болса баға түседі. Мынау екінші. Үшінші, бізді қайта өндіру саласын аяғына тұрғызбай отырған бұл қосылған құнға салық. Біз ішкі нарықта мына сөрелерде 80% тағамдар ол Ресейден келген тағамдар. Басқа сырттан, алыстан келген дәнеңе жоқ. Неге? Кезінде Ресей тиісті реформаларын жасап алды. Тіпті соңғы мына 2014 жылғы әлгі Украинада болған бірінші жағдайдан кейін көп өзгерістер кіргізді ауыл шаруашылығына. Соның арқасында бүгінгі күні бізге қарағанда жерінің тиімділігі, өнімділігі 1,5 есе бізден артық. Өзінің құны мысалы өнімдерінің 1,5 есе арзан бізден. Сондай мысалы менің ойымша осы үш шараны қысқа мерзімді енгізу керек. Бұл соңғы 10 жылда біз тек қана әңгімемен айналысып жүрміз. Ойдан ойлап тауып алып, біз 60 мың тонна етті Ресейге сатамыз деді. Қайдағы 60 мың тонна? Бізде ішкі нарықта жалпы бүкіл түр еттің
есептесек 250 мың тонна жетіспейді. Статистика мен нақты деректің өз арасында алшақтық бар дейсіз. 100 мың тонна сиырдың еті жетіспейді. Жалпы еттің түрінен 250 мың тонна жетіспейді. Көкөніс жеміс-жидекті менің есебім бойынша 1,5 миллион тонна көкөніс жетіспейді. Осылармен айналысуымыз керек біз. Сол кезде баға тұрақтанады. Азық-түлік кластері бізде әлсіз екені енді. Мына жағдай бүгінгі жағдай пандемиядан бастап айқындап көрсетіп берді. Енді бұған енді серпін беру үшін, азық-түлік кластерін дамыту үшін, енді сөзді қойып іске кірісу үшін не керек? Жаңағы айтып отырған нәрселерім, біріншіден жалпы аграрлық мемлекеттік саясатты адами капитал. Оның барлығы орнына келеді. Жаңағы ғылыми капиталда, инвестицияда, басқасында келеді. Егер де біріншіден жүйені қалыптастырсақ, жаңағы өнімді сатып алып, сөреге жеткізеді. Ділдалдың бәрін алып тастау керек. Ол ділдалды алып тастайтын екінші шара жаңағы қосылған құнға салықты алып тастау керек. Азық-түлік нарығында. Үшінші субсидияның жолын өзгерту керек. Осы үш дүниені енгізсе жағдай. Ауыл шаруашылығы аяғында тұрады, ауыл аяғына тұрады. Өндірілген өнімнің көлемі бірнеше рет өседі, ұсыныс көбейеді. Сол кезде бағада тек қана тұрақтанбайды, түсуі де мүмкін баға. Енді бұл айтқандарыңызды үкімет аралық ведомство деді, иә? Жаңа ведомство аралық. Енді ондай комиссиялар көп қой. Көп жеткізе аласыз ба? Айтып жатырмыз, министрлікке де айтылған, үкіметке де айтылған. Өкінішке орай олар қабылданып жатқан жоқ. Естір құлақ жоқ болып тұр. Не себепті естір құлақ жоқ? Енді айта берсек, қаза берсек, сауал өте көп. Жалпы эфир басында біз қан тапшылығын сезіндіңіз бе деген сұрақ қойған едік. Бізге жауап берген көрермендердің 100% я сездік деп жауап берген екен. Ендеше бұл мәселенің қашан шешілетіні әлі де түсініксіз. Оны экономист сарапшы да, шеттен қосылған тілшіміз де әлемдегі жағдайдың бәрін саралап болғаннан кейін түсіндік расымен. Бір екі күнде шешілетін дүние емес, дегенмен де айтылмай жатқан ұсыныстар жоқ емес бар. Оның арасында енді Төлеутай Рахымбеков пен Сатайұлы сіз де айтып жатсыз. Айтқаныңыздың бәрі жетер жеріне жетіп мәселе шешіледі деген үміттеміз. Күн тәртібі осы жерде жұмысын аяқтайды. Біз бұл мәселені алдағы уақытта да қаузайтын боламыз. Аман сау болыңыздар.